Қайырлы таң, құрметті көрермен. Армысыздар ағайын, Қазспорт арнасының тікелей эфирінде спортты таңда бағдарламасы және оның жүргізушілері Асылзат және де Қуаныш Құдайберген. Асылзат, бүгінгі таңымызды керемет бір сүйінші жаңалықтан бастайықшы. Әппәрекелді бастайық. Бүкіл әлемдік бокс кеңесі кеше Батыр Жүгенбаевтың План-Ситида өткен ерекше жеңісін ерекше атап өтті. Иә, Батыр бұл айқаста украиналық Иван Виткачты 5-ші раундта техникалық нокаутпен жеңді. Оны қолдауға Теренс Кроуфордтың өзі келген екен. Керемет. Теренс Кроуфордтың өзі келіп қолдау көрсетіп. Ендеше, бірге көрейік. Арнайы қолдау осы қалаға ұшып келді. Үлкен рахмет айтамын, бір-бірімізді қолдайық осындай. Шынайы чемпион мені қолдап бергеніне мен разымын. Кешегі бокс жеңісінен кейін Батырдың өзінің әлеуметтік желісінен алған видеомыз болды. Өте керемет, әсерлі сәт десек те болады. Тағы да бір қуанышты жаңалық. Олған да жаңалық. Біздің Түрік лигасында ойнайтын футболшымыз, аяқ доп шебері Бақтиёр Зайнутдинов өзінің жаңа командасындағы алғашқы жеңісіне қол жетті. Қандай дейсің ғой? Қандай тамаша. Ол Түрік кубогының, Түркия кубогының иегері атанды. Ал өз кезегінде Бешикташ бұл кубокты 11-ші рет жеңіп отыр. Сондықтан да Бақтиёр Зайнутдиновты да ерекше құттықтағымыз келіп отыр. Көптеген жеңістерге жете берсін. Жеңісті күндеріңіз көп болсын дейміз, иә? Тағы да бір жаңалық. Сен бүгін жағымды жаңалықтардың топтамасын дайындап келдің ғой? Бәрекелді. Жақсы, дайындалып келдім бүгін. Александр Винокуровтың баласы Николас өзінің алғашқы профессионалдық жеңісіне қол жеткізді. Ол Японияда өтіп жатқан көп күндік вело жарыста жеңіске жетті. Және жалпы есепті көрсеткіште 6-шы орынға табан тіреді. Бірінші орында келе жатқан лидерден небәрі 30 секундқа қалып келе жатыр. Сондықтан тағы да ерекше жаңалық, әр таңымыз жеңіспен бастала берсін деген беріп отыр. Иә, барша спортшыларымызды құттықтаймыз. Жеңіс тұғырынан көріне беріңіздер. Иә, ал біз жалғастырайық. Асылзат, сенен бір нәрсе сұрайыншы. Сен жалпы тұзды тағамды жақсы көресің бе, әлде тұзсыз ба? Негізі шындығына келсек, маған көбінесе тұзды тамақ ұнайды. Енді қыздар көбінесе мен тәтті жеймін, шоколад, торт деп жатса, маған олар қызық емес, маған керісінше тұзды, ащы тамақтарды жақсы көремін. Ал сен ше? Маған негізі тұзы аздау тамақтар ұнайды. Бірақ уайымдама, сен демек тамақ істеген кезде тұздығы жасайсың. Енді кейде ол отбасы мүшелеріне ұнамай қалатын жағдай болады. Енді Асылзат осы жерде тоқта. Қазір уайымдамасаң болады. Жапондықтар арнайы сен уайымдамасын деп қасық ойлап тауыпты. Ол қандай қасық? Ақылды қасық. Астың тұзын өзі реттеп отырады екен. Тұз қажет болса, қасықтың бойында қуат, оны лезде тұзды етіп жіберетін қасиетке ие. Маған керек қасық екен. Оның құны қанша, бағасы? Негізгі бағасы 127 доллар, ал Қытай пиндеуден сатып алсаң, бір 5 мыңға сатып аласың. Жалпы керемет. Енді барлық ас үй ханшайымдарына арналған керемет бір таптырмас қасықтың өзі дейсің ғой. Шын мәнінде кейде болады енді тұзын көбірек қылып жіберетін. Сонда біздің енді бұрын әкелеріміз істесетін еді ғой. Маған ғашықсың ау деймін деп. Ал енді қазір жапондықтар ол шешімді тапты. Ал ары қарай біз енді спортты жалғастырайық. Иә, бүгінгі тақырыбымызға оралайықшы. Қымбатты көрермен, бүгінгі тақырыбымыз жалпы гимнастика жайлы. Біздің гимнаст Нариман Құрбанов Ташкентте өткен жарыста алтын медаль жеңіп алды. Оны білесің ғой, иә? Иә, білемін. Иә, қымбатты көрермен, міне көгілдір экраннан көрсетіп жатырмыз. Ең басы ол іріктеу сайысында рекорд орнатты. Төрешілер Нариманның өнеріне 15,666 ұпай берді. Ал ондай ұпайды бұрын соңды әлем бойынша ешкім жинамаған. Мәссаған, ол жаңалықты сен де біледі екен соңы. Мен ғана емес, барша спортсүйер қауымның есінде көріп те жатқан шығар. Солай ма? Иә. Ал қымбатты көрермен, енді өзіңіз түсінген шығарсыз, бүгінгі тақырыбымыз дәл осы гимнастика спорты жайлы. Иә, бір қызығы гимнастиканың асылы түрі өте көп. Мысалы, соңғы күндері өз жеңісімен баршамызды қуантып келе жатқан Нариман осы спорттың
спорттық гимнастикамен айналысады, иә. Ал сен гимнастиканың қандай түрін жақсы көресің? Немесе көресің өзің? Асыл зат, осы сұрақты маған қоймашы. Кімге қояйын? Осы сұрақты сен осы көрермендерімізге қойшы. Жақсы. Құрметті көрермен, біздің сұрақты қайталап жіберші. Қымбат көрермен, сіз гимнастиканың қандай түрін жақсы көресіз? Төменде біздің әлеуметтік желідегі парақшамыз көрсетілген, яғни WhatsApp желісіндегі нөмірімізге бүгінгі тақырыпқа қатысты ой-пікірлеріңізді, сауалдарыңызды жолдаңыздар. Жауабын бірге іздейміз. Я, құрметті көрермен, тағы да естеріңізге сала кетейік, бірақ телефон қоңырау соғудың қажеті жоқ. Тек қана өз хаттарыңызды жазып жіберсеңіздер, жолдасаңыздар болды, ол сұрақтарға біз жауап іздейміз. Және тағы да бір өз атымнан бір ерекше сауал жүргізгім келіп отыр көрермендеріміз арасында. Енді осы гимнастика дегенде бірінші ойға келетін спортшыларымыз арасынан ол әрине Алия Юсупова. Алия Юсупова әрине, иә. Сондықтан құрметті көрермендер, кімде Алия Юсуповамен түскен сурет бар, қай жерде түсірілді, қандай жарыста, немесе қай кезде, жібере отырыңыздар, біз өз кезегімізде ол суреттерді ұсынып отырамыз. Ал қазір келесі кезекті арнайы бейне репортажға берсек. Залға мен алғашқа 10-11 жасында бардым. Ең алғаш залға кіріп келген кезде, залдағы дайындалып отқан балаларды көріп, қызығушылығым артып, мен де мықты болғым келіп, содан кейін ары қарай жаттығуымды жалғастырып, осы дәрежеге жеттім. Мен боксқа кішкентай кезімде әкем әкелген, орындалмаған арманы болған шығар. Аймақтық ойындардан көзге түсіп, осы Алматыдағы шаңырақ шағын спортындағы спорт колледжіндегі сұраққа шақырылдым. Жалпы Бекнұр бұл жігіт өте қарапайым, және де еңбекқор, ең бастысы айтқаннан қайтпайды, өзінің не қалайтынын біледі. Бұл бокста сол себепті міне Азия чемпионы атанып отыр. Бекнұр Батырбек. Менің арманым әлем және олимпиада чемпионы болу. Оған жету үшін басты тәртіп керек. Уақытлы тұру, уақытлы ұйықтау, уақытлы тамақ ішу, тренировканы бір қалыпты жасау. Оңай нәрсе емес. Осы тәртіпті ұстанбасаң, алда қарай емес, керісінше артқа қарай кетесіз. Мен кәсіби спортшы ретінде сіздерге айтар лайфхак, соққы құрған кезде демді дұрыс шығара білу. Мысалға, толығырақ үйренгілеріңіз келсе, жаттығуға келіңіздер. Мен жетістікке жету құпиям, қажырлық пен қайсарлық, алда қойған мақсатқа адал болу. Бекнұрдың бокстасу өнеріне келетін болсақ, Бекнұр өте сезімтал, және де соққылары ауыр. Қарсыластың соққыларын көріп, оған қарсы атака тез ойлап жасай алады. Бокстағы ең қиын қарсыласым осы Қарағандыда өткен жарыстағы кубалық боксшы болды. Өте бойы ұзын болды, қолай ұзын болды, удар жеткізу қиын болды. Сонда да оған қарамастан айламды асырып ол боксшын жеңдім. Менің бокста нақты бір кумирім жоқ. Әр боксшыдан жақсы соққысын аламыз. Мысалға Альварстың осы соққысы. Алдың қолымен алда бұру, екі соққа көтере ұру. Басында рингке шыққан кезде көп сескенетін, қорқатын, қазір ол өзгерді, қазір қорықпайды. Осы спортта жүрген жастарға айтарым, мойымаңыздар, аянайын барыңыздар, адам істеген адам істейді. Сіздер де чемпион боласыздар, сәттілік. Асылар, байқайсың ба, соңғы кездері біздің елдің гимнастшылары өте жақсы нәтиже көрсетіп жүр. Иә, бірақ гимнастика десе, жаңа өзің айтпақшы, бірден көз алдымызға өзіміздің қазақстандық спортшы, гимнастшы Алия Юсупова түседі. Иә, оның рас, Алия тәуелсіз еліміздің тарихындағы көркем гимнастика бойынша ең үздік спортшымыз болып саналады. Иә, ол Азияның бірнеше дүркін чемпионы, үш универсиаданың жүлдегері, 2004 жылғы олимпиада ойындарында 4-ші, 2008 жылы 5-ші орын алды. Ал қазір мықты гимнастшылар дайындап жүрген бапкер. Иә, және де Қазақстан құрамасының бас бапкері. Иә, Алия Юсупованы кез келген мақтауға тұрарлық спортшы ретінде білеміз. Ол туралы көп нәрсе айтуға болады негізі. Міне қазір видеоларына қарап отырсақ, күні кеше ғана болған сәттер сияқты, бірақ бұған да біраз жылдың жүзі болып қалды, иә. Сонымен қатар Алия Юсупова Қазақстандық гимнастика федерациясының президенті, онымен қоса.
Бірақ байқасақ осы Алия Юсуповадан кейін осы гимнастика спортында кішкене тыныштау болып қалды, иә? Иә, оның бәрімізге мәлім. Бірақ Алия Юсупова көп жас гимнастшыларға мотивация болғаны, солардың бір қалай айтсақ болады, бой түзейтін стимул. Стимул дейді ғой, дәл сондай болғаны сөзсіз, себебі өзімнің жеке басынан өткен. Сіңілім сол кісінің мектебіне баратын. Шымкент қаласында гимнастика мектебі бар, Алия Юсупова атындағы. Сол жаққа барып, осы гимнастика, көркем гимнастикадан біраз жүлделі орындарға ие болып, қазіргі таңда дәл осы спорттың айналасында жүргені бар. Қазірде қатысып жүр. Қазірде қатысады, иә. Демек, сіңіліңді олимпиада ойындарынан көріп қалуымыз бек мүмкін. Алдағы уақытта, иә, егер сондай бақыт туып жатса, әрине. Иә, ендеше сіңіліңе сәттілік тілейміз. Ой, рахмет. Бүгін біз ары қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Құрметті көрермен, бүгінгі сауалымыз, сіз гимнастиканың қай түрін жақсы білесіз. Біздің арнамызға жаза отырыңыздар және суреттерді жіберуді ұмытпағайсыздар. Иә, қымбат көрермен, төменде WhatsApp желісіндегі нөміріміз көрсетілген, хаттарыңызды біз асыға күтеміз. Ал біз асылзат бүгінгі бас демеушіміз ұсынған жақсы керемет мүмкіндік жайында еске сала кетсек. Иә, ендеше қымбат көрермен, құлақ түре отырыңыз, Винлайн ұсынған мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Винлайн бірінші рет депозит салған адамға өзінің салған депозитіне тең келетін фрибет береді. Иә, 100 мың теңгеге дейін нақты фрибет алуға мүмкіндігіңіз бар. Сондықтан мүмкіндікті мүлт жібермейміз. Иә? Ал біз әрмен қарай жалғастырамыз. Жалпы, білесің ба, осы әйелдер қауымының ішінде спортшы болмаса да күн сайын гимнастикамен айналысатындар көп. Рас па? Сонда қандай гимнастика? Спорттық, әлде көркемдік, әлде басқа? Сұлулық гимнастикасы дегенді естуің бар ма? Иә. Бет әлпетімізді әдемі болсын деп гимнастика жасаймыз. Демек, бұлшықеттердің жұмыс істеуіне, одан бөлек денсаулықтың жақсаруына осы гимнастикалар, гимнастикалық жаттығулар өте жақсы әсерін береді. Мысалы, көздің жақсаруы үшін де гимнастикалық жаттығулар жасауға болады. Иә, оны білемін. Оны тіпті Платонның өзі айтып кеткен. Платон не деп айтқан? Платонның сөзін білмейсің, мен сонда. Енді Платонның әрбір сөзін жаттап жүрмін. Платон былай дейді. Ұлы философ гимнастика дегеніміз емделу деген екен. Тамаша. Бүгінгі ұранымыз осындай болды ғой біздің. Иә, бүгінгі ұранымыз осындай, дәл осындай. Ал біз ары қарай, құрметті көрермен, сіздерге де осы ұранымыз жайында сауал жібергіміз келіп отыр. Қалай бүгінгі ұранымыз сіздерге ұнады ма, ұнамады ма, әлде қалай өз нұсқаңызды жазып берсеңіз болады. Жалпы шын мәнінде келісуге болады, гимнастика дегеніміз емделу. Шын мәнінде жаттығу жасау арқылы, енді шынықсаң шымыр боласың деген қазақтың сөз бекер айтылмаған ғой. Шын мәнінде денсаулық, спорт денсаулық кепілі. Сондықтан гимнастикамен айналысыңыздар. Ал бүгінгі осы сауалымыз жайында Алматы қаласының тұрғындары арасында сауалнама өткізген болатынбыз. Соған кезек берейік. Жас кезінде қызыққан, бірақ қазір жоқ. Жоқ. Отыра алмаймын. Жоқ, отыра алмаймын. Бұрын отыратын, қазір отырмаймын. Шпагатқа отырғанмын, қазір отыра алмаймын. Шпагатқа өзім естуім бойынша бір ай, бір жарым ай жетеді деген естігем. Кезінде спортқа қатысқан болатын, тайквондоға сол кезде отыратын. Қазір жоқ. Аяқ соғыс көрмесең оқиын, бірден оқы. Бұрын отыра аламын, каратэге қатысқанда. Жартылай, толық емес. Жоқ. Кішкентай кезімде биге барғанда істей алатын кәссалын. Қазір уже сүйек қатып қалды. Отыру қиын емес егер. Ну, үйренсем болады. Дәл қазір формада емеспін, отыра алмаймын. Жаттығу жасап, шпагатқа отыруға болады. Енді біз оған кішкентай кезімізден үйренбедік. Негізі отыра алмаймын. Қызығып, бірақ отыруға тырысқанмын. Тамаша, Алматы қаласының тұрғындарының арасында осындай сауалнама жүргізген екен біздің тілшілеріміз. Шпагатқа отырып көрдіңіз бе дейді. Дәл осы сұрақты өзімнің қасындағы әріптесіме қояйыншы. Қуаныш, шпагатқа отырып көрдің бе, неге күлдің? Шпагат десе бір езуіме күлкі келетіні бар. Өйткені алғаш рет осы оқып жүрген уақытта отырғанмын және ол отыруға шпагатқа жету үшін қадымға бір айлық, екі айлық тер еңбек болған және өте қиын болды, бірақ содан кейін
қазір білмеймін, қазір мүмкін отыралармын, мүмкін отыралмаспын. Әлі тексеріп көрген жоқпын. Бірақ бұрын отыратын. Тексеруім керек еді. Қазір тексеріп көруге болады негізі, иә? Көреміз бе? Жоқ, кішкене шалбар ыңғайсыз болып тұр. Ой, сенен ыңғайсыз болып тұр деп әңгімеден қашып тұрсың ғой. Жақсы, жақсы. Енді қазір бір жарнама барысында енді көрермендерге көрсетпей бір өзім көріп алайын. Көрсетуге тұрарлық дүние болса, көрсетерміз, иә? Ал өзіме келетін болсақ, мен де сондайым бар енді. А, отырыз. Онда қазір екеумізде. Жоқ, сондайым бар енді дегенде әңгімені қарасай. Мен отыруға сәл пәл жетпей қалады. Бір осыншама жетпей қалады ау. Негізі бұрын отыратынмын, қазір енді дайындықтың жоқтығы, спортты тастап кеткеннің белгісі. Сәл осындай бір ақсап қалатын жағдайымыз бар. Онда екеуміз осыны қолға алайық. Қазір үзіліс барысында бір жарысып, кім қай жерге дейін отырады екен көрейік. Жақсы болса, көрерменімізге бір номер ретінде бір ұсыныс көрсетеміз. Тамаша, тамаша. Жалпы осы шпагат пен гимнастиканың тікелей қатысы бар ғой, иә? Гимнастика десе, бірінші кезекте пластикасы мықты спортшылар көз алдымызға елестейді, иә? Енді олардың жасайтын жаттығулары, олардың жасайтын номерлары өте ерекше, иә? Былай қарап тұрсаң, бір физикалық заңдылыққа сәйкес емес іс-қимылдарды жасайды, сондықтан да бұл ерекше спорт түрі ретінде білемін. Иә, қымбатты көрермен, жалпы сіз гимнастиканың қандай түрін жақсы көресіз, немесе білесіз? Және де жаңа Қуаныш айтқандай, Алия Юсуповамен түскен суреттеріңіз болса, немесе білмеймін енді, селфи деп жатамыз ғой, сондайларыңыз болса, бізге жолдаңыздар. Эфир барысында міндетті түрде бізді көріп отырған барша көрерменге ұсынуға біз барынша тырысамыз. Енді эфирдің уақыты бар дегендей, сондықтан жіберіңіздер, және суреттің сапасы да жақсы болса, нұр үстіне нұр болар еді. Иә, ал біз ары қарай жалғастырамыз асыл зат. Осы гимнастика туралы ақпаратпен танысып отырып, мен бір ерекше нәрсеге бір көз жүгірттім. Неге дейсің ғой? Неге? Көркемдік гимнастикаға негізі спорт түрі ретінде 1940 жылдардан бастап қалыптасып, олимпиадалық спорттар тізіміне 1984 жылы кіргізілген екен. Тамаша. Және ары қарай бір қызығы, гимнастикамен басында әйелдер ғана айналысқан, ер адамдар 20-шы ғасырдың соңына қарай қосылыпты. Негізі былай қарасаң, Қуаныш, барлық спорт түріне бірінші ер азаматтар келеді, артынан әйелдерді қабылдай бастайды. Ал гимнастикада шынымен керісінше бірінші әйелдер келген, одан кейін 20-шы ғасырдан бастап ер азаматтар қосыла бастаған. Бұл спорт түрі енді бір нәзік спорт түрі десек те болады, бір көркем спорт түрі десек те болады. Сондықтан да осындай әйелдер қауымы бастағаны бұл спорттың менің ойымша өте дұрыс, заңдылық деп ойлаймын. Енді әдемілік, көркемдік бізге көпті кетпейді ғой енді. Сондықтан бұл әрекетті қолдаймыз. Сонымен ары қарай біз жалғастырайық, құрметті көрермендер. Айтып отырыңыздар, осы гимнастика, спорттық гимнастика және көркемдік гимнастика екеуінің арымасы жайында өз ойларыңызды, пікірлеріңізді жаза отырыңыздар, және сұрақтарыңызды дайындай отырыңыздар. Алда бізде керемет спортшыларымыз бар осы спорттық гимнастикаға байланысты. Ал қазір пайдалы кеңес айдарына кезек береміз. Қымбат көрермен, бірге тамашалайық, одан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Сәлем достар, мен Архат Рақш, Арлы шекпе-жектен Қазақстан чемпионы. Бүгін біз сіздермен жерден қолмен қалай дұрыс көтерілу туралы айтатын боламыз. Жерден көтерілу дегенде дұрыс түсінбей жатқан адамдар болатын болса, ол біздің орыс тілінен аударғанда кәдімгі аджимания. Қазір мен сіздерге оның қалай дұрыс және бұрыс істелуін көрсететін боламын. Міне, сіздер көріп тұрғандарыңыздай, менің әріптесімнің ең бірінші қателігі ол тек қана бөксесін төмен түсіруде. Бұл жерде дұрыс істеу тәсілі бүкіл дене бірдей болу керек. Және де аяқтары иық деңгейінен алшақ тұр, аяқтары иық деңгейімен бірдей болу керек. Жерден қолдың күшімен көтерілу жаттығуының басты мақсаты ол иық пен және де кеуде бұлшық еттерін шынықтыру. Ал қазір бұл жігіт күшінің бәрі шынтағына түсіп отыр. Мен сіздерге қазір қалай дұрыс істеуін көрсетемін. Қолымызды иық деңгейімен бірдей қоямыз, аяғымызды сол деңгейге түзулейміз, алдыға қараймыз, арқамызды түзу ұстаймыз. Кәні бірге істеп көрейік. 1, 2, 3, 4. Құрметті көрермен, бүгін біз сіздермен жерден қолдың күші арқылы көтерілді, қалай дұрыс істеу керегін үйрендік. Спортпен айналысыңыздар, спорт денсаулық кепілі.
Я бы жалгастрам с спорта тогда бағдарламасы, бүгінгі тақырымыз гимнастика спорты жайлы. Қандай түрін білесіз, айналысып көрдіңіз бе, неше жастан бастап айналысасыз, қандай ерекшелігі бар. Жалпы бүгінгі тақырыпқа қатысты әрбір ой пікірлеріңізді күтеміз. Ал кеше бізде кикбокс тақырыбы болған болатын, және сол кикбокс тақырыбында көрерменіміз жақсы бір видео жіберген екен, мұнда осы ортада. Кикбоксшыларымыз, жастар өте керемет жекпе-жек көрсетіп жатыр. Мәссаған. Бірақ мынау көрерменіміз кикбоксқа қарағанда боксқа жақсы келетін сияқты. Сондықтан Арлан есімді көрерменіміз жіберген екен. Құрметті көрермендер, осылай белсенді бола отырыңыздар. Құрметті Арлан, сізге көп-көп рахмет. Осындай белсенділік көрсеткеніңіз үшін жақсылықтың ерте кесі жоқ дейді. Бүгінгі эфирде сол көрсетіп жатқан жайымыз бар. Ал сіздер, құрметті көрермендер, қалыс қалмай белсенді болып жібере отырыңыздар. Жалпы, Қуаныш, қалай ойлайсың, Париж олимпиадасынан біздің гимнастшылар қандай орын алады, қандай жүлделермен келеді? Енді жақсы сөз жарым ырысы дейді, сондықтан жақсы нәтиже күтеміз. Иә, Ташкентте өткен Азия чемпионатында спорттық гимнастикадан да және көркем гимнастикадан да біздің спортшыларымыз жақсы өнер көрсетті. Иә, сондықтан да Париж олимпиадасында гимнастшыларымыздан жақсы үміт бар деген үміттеміз, сәттілік тілейміз. Ал келесі кезекте осы арнайы гимнастшыларымызға жасалған бейне репортажға кезек берейік. Әйелдің бойында барлығы әдемі, бірақ бір ғана жетіспейтін нәрсе ол көркем қимыл қозғалыс пен мәнерлеп жүріп тұру әдебі. Бұл сөздің авторы швейцариялық Дальтроза. Ол көркем гимнастиканың атасы болып саналады. Бүгінгі тақырып көркем гимнастика. Көркем гимнастика бұл дене сұлулығын қалыптастыратын жас спортшыларға эстетикалық тәрбие беретін ең әдемі спорт түрі. Онда толқынды және серіппелі қозғалыс, иіліп бұралу, денені тік ұстау, би өнеріне тән қозғалыс, халықтық және шалқыма би басым болып келеді. Көркем гимнастиканың ғажайыбы туралы шығармада жазылған. Оның авторы француздық жазушы Франсуа Дельсарт. Ал елімізде көркем гимнастиканың аяқ алысы қандай? Осы сұраққа жауап іздеп Наталья Кузнецова атындағы гимнастика мектебіне келдік. Көркем гимнастика бұл ең алдымен би қозғалыстары, акробатика, сыр сымбат, әдемілік пен арнайы жабдықтармен жұмыс. Бұл өте қиын спорт түрі. Көркем гимнастикамен айналысатын қыздардың көркіне адам қызығарлық. Дене бітімдері өздерін ұстай алу өнерімен қайсар мінездері бөлек әңгіме. Спортшы қыздардың әдемі дене бітімінен бөлек сәнді костюмдері де көзге қуаныш сыйлайды. Бұл біздің арнайы өнер көрсеткен кезде киетін костюмдеріміз. Қыздарда әр костюм нақты бір жаттығуға арналып тігілген. Мінекей, мына қолында тұрған мына костюм тас па жаттығуына арналған. Ол қазақ әнге арналып тігілген. Ал мынау шеңберге арналған. Көркем гимнастикамен кәсіби айналысып жүрген жас спортшылар да тосылып қалмай өз өнерлерін паш етті. Сәлем, достар, менің атым Каусар. Қазір мен сендерге сүйікті таспамен би орындап берем. Көркем гимнастика қайдан шықты, ол жағын дөп басып айту қойын. Біреулер Европа десе, енді біреулер Ресей аумағы деседі. Бұл пікірде негізсіз емес. Дүние жүзіне танымал балет бишісі Айседора Дункан мектеп оқушыларына көркем гимнастиканы бөлек оқытқан. Білесіз бе, көркем гимнастиканың балет өнерінен айырмашылығы тек арнайы жабдықтармен жұмыс істеуде шығар. Енді қарапайым тілмен айтқанда балеттің барлық ережесіне сүйене алмаймыз. Дәл солай көркем гимнастика өнерінің көп элементтерін балет өнерінің майталмандары қайталай алмауы мүмкін. Менің атым Амина. Көркем гимнастикамен айналысып жүргеніме 8-9 жыл болды. Қазір сіздерге күшті іс-қимыл көрсетемін. Қызымды 5 жасынан 2016-да осы көркем гимнастикаға алып келдім. Алғашта ол кішкентай болды, қызығушылық болды. Одан өзіне ұнағаннан кейін күнделікті жаттығуға келіп жүрді. Нәтижесін көргенде бәрін ұмытасың. Осының бәрі қиыншылық, бәрі артта қалады. Ары қарай бір
дем болады да, то келесі қадамға. Енді көркем гимнастикадағы өнер көрсететін арнайы жабдық түрлеріне тоқталып өтсек. В художественной гимнастике есть 5 предметов. Көркем гимнастикада 5 түрлі жаттығуға арналған жабдық түрі бар. Бұл секіргіш, доп, таяқ және таспа. Қазір әрқайсына жекелей көрсетеміз. Әмина, шеңберді берші. Вау! Дәл осы тұста Қазақстан Республикасының кәсіби спорт шеберінен кішігірім дәріс алуды жөн көрдім. Вот так, да? Вот так, да? Можно так. Вот, ой. Көркем гимнастика спорт пен өнердің үйлесім табуы. Ол әлемге жұмсақтық, жылу және нәзіктік сыйлап қана қоймай, ішкі күштің не екенін көрсете алатын спорт түрі. Спортшыны тынымсыз жаттығу, талмай ізденіс, нақты мақсат, бойындағы намыс қана жеңіске жетелейтіні сөзсіз. Көркем гимнастикада да дәл солай. Бұл тұста қатал тәртіппен гимнастиканың жазылмаған ережелері тағы бар. Бірақ спортты сүйген адам үшін бұл еш кедергі емес. Я әріптесімізге көптен көп алғысымызды білдіреміз. Спорттық гимнастика жайында, көркемді гимнастика жайында көптеген бір жақсы ақпараттар алып қалдық. Ал Асылзат, ары қарай жалғастырсақ, сен осы эфир алдында суретке түсесің бе? Енді міндетті түрде шашымды әрлеп, макияж жасап болғаннан кейін, енді өзімнің бет әлпетімді көру үшін міндетті түрде суретке түсем. Ал осы көркемдік гимнастика түрінде спортшыларымыз мүлде суретке түспейді екен. Неге? Бағдарлама алдында. Неге? Өйткені егер түссе, жеңіліп қаламын деп есептейді екен. Сондай өздерінің ырым шарттары бар. Қызық негізі, естімеген елде көп дейді. Иә, ал құрметті көрермен, біз ары қарай сауалымызды жалғастырсақ, дәл осы сәтте келіп түскен хабарлар, хаттар бар екен, солармен сіздерге таныстыра кетсек. Бағана сурет жолда дегенбіз. Сол көрермендеріміз ақырындап Алия Юсуповамен түскен суреттерін, видеоларын жіберіп жатыр екен. Міне, көгілдір экраннан қарап көріңіздерші міне. Мінекей. Үш қыздан тұратын сурет. Ортасында. Иә, енді баршамызға таныс, еліміздің мақтанышы. Алия ханым. Алия ханым, иә, және қасында спортшылар. Міне, тағы бір кішкентай бүлдіршініміз, балапан. Меніңше, Алия Юсупованың шәкірті деп ойлаймын. Бәлкім ол да мүмкін, иә. Әрине, түскен жерін, қай жерден, қай қаладан аты жөндерін көрсетпепті, жазбапты, қымбат көрермен ақпаратты кішкене толығырақ берсеңіздер, иә. Ел, халық, жұрт, дүйім жұрт өзінің спортшыларын, мақтаныштарын біліп жүрсін, есімдерін біліп жүрсін. Және Гүлсім ханымыз, ханым жазып отыр екен. Немеремді гимнастиканың қай түріне берсек болады деп жазыпты. Құрметті Гүлсім ханым, қазір келе жатқан бірнеше минуттан кейін жауап беретін боламыз, қонақтарымыз келе жатыр, сол сұрақтың жауабын білетін боламыз. Иә, себебі бүгін біздің студиямыздың төріне кәсіби гимнастиканың шеберлері, спорт шеберлері келеді. Осы сауалдарыңызды дайындап отырыңыздар, біз міндетті түрде жауабын біліп беруге тырысамыз. Иә, тағы да келіп түскен хабарларды, хаттарды күтетін боламыз, құрметті көрермен, белсендірек болыңыздар. Өз қысылмай, қамтырылмай хат хабарлар жіберіп, суреттеріңізді жіберіп отырсаңыздар болады. Тағы бір хат келіпті. Мен бала кезімнен гимнастикаға қатысқанмын, кейін уақыт өте келе бұл спорт түрін тастап кеттім деп жазыпты. Ернұр есімді көрерменіміз. Ернұр, енді оған да бір себептері болған шығар, бірақ десе де, бәлкім жеңіс тұғырынан көрініп, соны жалғастырғанда қазір біздің студиямыздың төрінде бізге сұхбат беріп отырар ма едіңіз? Сондықтан Ернұр, еш мойыма, ары қарай қайтадан келуге мүмкіндігің бар. Ал Айнұр деген көрерменіміз жазып отыр екен, шпагатта отырамын, мост жасаймын, батутта секіремін, барлығы ұнайды дейді. Барлығын жасаймын дейді. Тамаша, керемет. Ендеше құрметті көрермендер, ары қарай да сауалдарыңызды, сұрақтарыңызды жаза отырыңыздар. Және жаңа сурет жіберген көрерменіміз өзінің есімін жазып жіберіпті, жариялап жіберіпті. Есімі Пахита. Пахита, сәлем, ендеше ерекше есім екен. Иә. Өзі спорт журналист екен сонымен қатар. Тамаша, біздің әріптесіміз болып тұр ғой, тікелей әріптесіміз болып тұр, иә? Ендеше Пахита қарындасымызға тағы да ыстық сәлемімізді жолдаймыз. Құрметті көрермен, сіздер де өз суреттеріңізді жіберіңіздер, хат-хабарларыңызды жазыңыздар, жақсы тілектеріңізді жазыңыздар, ал біз сіздерден күтеміз.
барша сұрақтарыңызды, ыстық лебіздеріңізді. Тамаша, ендеше кезекті спорт жаңалықтарына берейік, қымбатты көрермен бірге тамашалайық. Нора Джерута Париж Олимпиадасына барады. Ұлттық құрама спортшысы Нора Джерута Ақштың Лос-Анджелес қаласында өткен USATF Лос-Анджелес Гранд-Прикс жарысында үшінші орын алды. Сонда ол кедергілерді еңсере отырып, 3000 метрді 9 минут 22-де 45 секундта жүгіріп өтіп, Олимпиада нормативін орындады. Естеріңізге сала кетейік, спортшы 2022 жылы жеңіл атлетикадан әлем чемпионатын Қазақстанға алғашқы алтын әперген еді. Нора енді жазда Париждегі ойындарда бақ сынамақ. Садақ атудан Қазақстан құрамасы Алматы маңында олимпиадалық даярлау орталығында оқу-жаттығу жиындарын өткізіп жатыр. Мамыр айының 22-сі мен 26-сы күндері құрама мүшелері оңтүстік Кореяда өтетін әлем кубогының екінші кезеңіне қатысады. Дайындық жоғары деңгейде өтіп жатыр. Әлем кубогының екінші кезеңінен кейін Түркияның Анталия қаласында соңғы лицензиялық турнир бар. Ал жалпы олимпиада ойындарындағы біздің мақсатымыз медаль алу. Әрине, алтын болса тіпті жақсы болар еді. Қазіргі таңда жаттығу жасап жатырмыз. Оның үстіне командамызда оңтүстік Кореядан келген жаттықтырушы консультант бар. Ол кісі көбіне жаттығу мен психологияға жауап береді. Тренер консультант у нас. Әзірге құрама қоржынында Париж олимпиадасының лицензиясын Ильфат Абдулин, Дәулеткелді Жаңбырбай және Александр Ереуменко иеленген. Өткен жылдың қарашасында Таиландтағы Азия чемпионатында жерлестеріміз командалық бәсекеде турнирдің финалына шығып, оңтүстік Корея садақшыларына есе жіберген еді. Алайда кәріс командасы Париж лицензиясын Азия ойындарында алып қойғандықтан біздің құрама олимпиада жолдамасын жеңіп алды. Ең басты мақсатымыз енді олимпиада ойындарына жақсы деңгейде дайындығымызды бітіру. Сол ең басты соған качествоға көшіп жатырмыз қазір. Ең басты қарсыластарымыз ол оңтүстік Корея, Япония, Турция мемлекеттері. Еске салайық, садақ ату құрамасының өкілдері 1996 жылдан бері 4 жылдықтың басты додасында үздіксіз ел намысын қорғап келеді. Ал Токио ойындарында алғаш рет командалық сайыста сынға түсті. Хоккейден Қазақстан құрамасы Чехияда өтіп жатқан әлем чемпионатындағы кезекті екі ойынын өткізді. Қарсыластарымыз Германия мен АҚШ. Хоккейшілеріміз алдымен Германия командасымен кездесті. Ойынның алғашқы 2,5 минутында неміс хоккейшілері қақпамызға 2 шайба соқты. Ойынның 8-ші минутында Роман Старченко мен Евгений Рымарёвтың қақпа артынан берген пасын нәтижеге ұластырып, есеп айырмасын қысқартты және сан басымдығын жүзеге асырды. Екінші кезеңде Германия қақпамызға тағы 3 шайба соқты. Өз кезегінде отандастарымыз арасында Артем Королев те ерекшелене білді. Есеп 8-2. Олег Бойко шайбаны Әлиханға, ол маған, салдарынан қақпашына сәл итеріп жіберді. Бірақ қақпадан алыс тұрған жақсы болды, гол саналды. Эмоциялық тұрғыда ауыр ойын болды. Қарсыластарымыз өте шебер ойнайды. Алдағы уақытта күш жинап, жақсы дайындықпен ораламыз деген ойдамын. Германиядан ойсырай ұтылғаннан кейін отандастарымыз келесі күні АҚШ командасымен кездесті. Бұл матчта да хоккейшілеріміз ірі есеппен жеңіліс тапты. АҚШ Никита Бояркин қорғаған қақпаға бірінші кезеңде 4, екінші 20 минуттықта тағы 3 шайба соқты. Үшінші периодта қақпа қорғау міндеті Андрей Шутовқа жүктелген. Америкалық хоккейшілер алайда қақпамыздан тағы 3 мәрте саңлау тапты. Отандастарымыз АҚШ құрамасының 10 шайбасына Әлихан Өмірбековтің жалғыз голымен ғана жауап бере алды. Бізге қиын ойын болды. Көп қателестік. Сол қателерді, сол мүмкіндіктерді қарсылас ойыншылар жақсы смогли реализовать, забили нам голы. Осыдан 14 жыл бұрын элиталық дивизиондағы әлем чемпионатында Қазақстан құрамасы дәл осы АҚШ-тан 10 шайба жіберіп, ойсырай жеңілген. Енді ұлттық құрамамызды биылғы әлем біріншілігіндегі шешуші ойын күтіп тұр. Мұнда Ғалым Мәмбетәлиев шәкірттері Польша командасымен элиталық дивизиондағы орнын сақтап қалу үшін сынға түседі. Польшалық хоккейшілер Би турнирлік кестесінде бір ұпаймен 8-ші орында тұр, ал біздің қоржынымызда 3 ұпай бар. Ойын барысын айтатын болсам, ойыншылар ең ұтымды сәттерін жібермеу үшін күш салды. Мұқият қарасаңыздар, барлық ойындарда есе жібермеуге тырысып бақты.
біздің құрамамызға Польша командасы жақсы таныс десе болады. 2020 жылы Астанада өткен Олимпиада ойындарына іріктеуде финалдық кезеңге жолдама беретін шешуші ойында дәл осы Польшадан 2-3 есебімен жеңіліс тапқанбыз. Алайда 3 жыл бұрынғы құрамамен салыстырар болсақ, командамыз толықтай дерлік жаңарды. Ол кезде бас бапкер Андрей Скабелка болса, команданың біраз бөлігі Қазақстан азаматтығын алған ойыншылардан жасақталған еді. Ал Польша құрамасының қақпашысы Джон Мюррей осыдан 3 жыл бұрын сол Олимпиада ойындарына іріктеу кезеңінде Астанада өнер көрсеткен. Биылда Қазақстан құрамасы 2026 жылғы қысқа Олимпиада ойындарына іріктеудің финалдық кезеңінде бақсын айды. Д тобының матчтары 29 тамыз бен 1 қыркүйек аралығында Словакия астанасы Братиславада өтеді. Қарсыластарымыз Словакия, Австрия және Венгрия. Құрметті көрермен, спортты таңда бағдарламасының эфирі бүгін бір ерекше құлпырып кеткен сияқты, жайнап тұрған сияқты. Себебі біз, қазір бізде қонақта кәсіби көркем гимнастика шеберлері Кузнецова мектебінің жаттықтырушылары Айжан Сауранбаева мен Анастасия Журавлева. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Здравствуйте. Давайте. Доброе утро. Давайте на русском. Так будем общаться на русском. Спасибо. Как ваше настроение? Как Настрой. Как настрой у вас-то? Все хорошо. Отлично. Давайте расскажите о себе. Как вы начали заниматься этим спортом? Начинай. Я для художественной гимнастики начала заниматься довольно поздно. Мне было уже 9,5 лет. Это уже поздно. Да, по нынешним меркам это уже поздно. И я имела огромное желание заниматься, ну и... Вот, достигла результата, выполнила звание мастера. А кто привел? Так получилось, что мой первый тренер заметила меня во дворе школы. Mm-hmm. И она порекомендовала прийти мне, ну mm-hmm. и я спустя неделю пришла. И вот по сей день я в мире гимнастики. А у вас как сложилась вот карьера, спортивная гимнастика? Меня привела моя мама mm-hmm. в возрасте 6 лет. Скажу, супер данных у меня не было. Но было желание, трудолюбие, да. И вот так начали заниматься. А сейчас вы обе тренеры, да? Да, мы работаем тренерами. Какие достижения у ваших учеников, учениц? Наши дети выступают на чемпионатах Республики Казахстан, являются призерами чемпионатов, кубков Республики Казахстан, входят в состав молодежной сборной Республики Казахстан и... Вот. Угу. Какие критерии вот для шанса стать звездой? Или вообще начать заниматься этим спортом? У девочек... Возрастное ограничение, давайте. Это ранний вид спорта, угу. и девочек приводят в 3-4 года, угу. так как в этом возрасте связки и мышцы более мягкие и легко поддаются растяжке. Мы принимаем всех девочек. И далее уже смотрим, как они будут работать, чтобы они были трудоспособные, трудолюбивые, внимательные. Ну и, конечно, немаловажную роль играют и физические данные. Это гибкая спина, растяжка. Вот. А сроки до какого возраста занимаются этим спортом? Зависит, наверное, от ребенка, какие uh-huh. цели он ставит. Uh-huh. То есть уже в возрасте 15-16 лет можно выполнить норматив мастера спорта. Uh-huh. Но есть дети, которые тренируются на высоком уровне, и они уже до 20-25. Наша знаменитая гимнастка Алия Махсутовна uh-huh. тренировалась до 26 лет. Да, mm-hmm. она участвовала в двух олимпиадах. Олимпиадах. А сейчас в Казахстане как развита гимнастика? Как вы считаете, наши шансы в мировой арене? Очень высокая популяризация идет в нашей стране. Много девочек занимаются этим видом спорта, большой интерес. Во многих регионах нашей страны стали открываться федерации, и с нуля поднимается этот вид спорта. Вот только недавно закончился чемпионат Казахстана, на котором выявлялось
чемпионка в программе мастеров. Первой стала наша гимнастка Таниева Эльжана, которая завоевала лицензию. Это город Шымкент. Также у нас есть возрастная гимнастка, ну вот на данный момент это Ертай Кызы Айбота, она 2004 года рождения, ей 20 лет. Ну вот как бы. Так. У нас получается два лицензии, да? У нас одна лицензия в индивидуальной программе у Таниева Эльжаны, которая завоевала ее вот на чемпионате Азии в Ташкенте. А еще есть какие-нибудь конкурсы, чтобы завоевать еще олимпийские лицензии? Или уже закончились? Нет, уже... Не так для много. Нашей страны, ну, все. Все. А какие шансы у нее? Вот всего лишь вы сказали, что одна лицензия. Это не всего лишь, это очень большое достижение, конечно. Ну, я, если честно, привык к тому, что у нас много лицензий. Ну, у нас там по боксу, по другим видам спорта, конечно, есть. Там, потому что, видите, разные весовые категории. И, допустим, в спортивной гимнастике там по снарядам, а здесь у нас идет по многоборью за сумму всех четырех видов: обруч, мяч, булавы, лента. Теперь такой вопрос: какие качества важны для гимнастки? Трудолюбие, дисциплина нужна. Самое главное, да? Да, да, нужна дисциплина, трудолюбие, желание. А там уже все придет. Но мое мнение, самое важное — это здоровье. Если будет здоровье, то будет все нормально. Ну и, конечно, немаловажно это индивидуальные особенности, способности, которые нужны для гимнасток. Гибкость. Порядок дня у гимнасток. График какой у них? Ну, начинаете день с зарядки. Да, с тренировки. Ну, очень насыщенный на самом деле график у спортсмена. Опять же, это зависит от смены и расписания в школе. Если они утром идут в школу, то это ранний подъем, они учатся, и сразу же после они приходят на тренировки, занимаются. Если это наоборот, то утренняя тренировка, дальше что-то в промежутке и занятия в школе. Опять же, есть такие школы, это спортивные, где утром они тренируются, в промежутке учатся и приходят на вторую тренировку. А у вас вот утренняя тренировка во сколько начинается? С 8 утра. С 8 утра? Да. Я думаю, уже время пришло. Так что, уважаемые көрермендер, бізде таңғы жаттығу айдары экраннан алыстамаңыздар. Сәлем, көрермен, Қазспорт телеарнасында жұлдызбен жаттығу. Бүгінгі қонақтармен таныстырып өтейін. Менің сол жағымда панкреатоннан әлем чемпионы Сырым. Сырым, сәлем. Сырымбек Тұрсынов жарыс алаңында жарақат алса да, жекпе-жегін жалғастырып халықтың ықыласына бөленді. Ал менің оң жағымда Азия чемпионы Ділдаш. Ділдаш, сәлем. Ділдаш Құрышбаева – самбошы. Орынын жүлденің төрт түрімен толтырып үлгерген ол, қазіргі таңда бапкерлікті қоса алып жүр. Құрметті көрермендер, спортшылар, бүгін табата режимінде жұмыс істейміз. 30 секунд жұмыс, 5 секунд демалыс. 4 жаттығу, 3 айналым. Егер де сіздер дайын болсаңыздар, бірінші жаттығуға көшеміз. Бірінші жаттығу орнымызда тұрып. Секіреміз. Жүгіру. Қолдарымызбен жұмыс істейміз. Сырым мырза, тізеңізді сәл жоғары көрсетсеңіз. Керемет. Секундамер. 5 4 3 2 1. Тағы да 5 секунд. 4 3 2 1. Екінші жаттығу. Отырып жоғары секіреміз. Бастаймыз. 30 секунд жұмыс. Сәл тезірек. Вот это секунд. Құрметті көрермендер, егер де қиын болып жатса, отырып тұрамыз. Аха. Спортшылар, ары қарай жұмыс істейміз. Сәл ғана қалды. Бес, төрт, үш, екі,
Бір, керемет. 5 секунд демалыс, демалып, демімізді шығарамыз. Ал енді үшінші жаттығу, планка. Шынтағымызды бүгіп, оң қолымызбен жоғары көтеріліп, оң қолымызбен төмен түсеміз. Дайынбыз ба? Кеттік. Оң қолымыз. Денемізді бір қалыпта ұстаймыз. Құрметті көрермендер, егер де сізге оңай болып жатса, аяқтарымызды тік ұстаймыз. Төрт, екі, бір. Керемет, 5 секунд демалыс. Сіздер демалып жатқанда, мен келесі жаттығуды көрсетем. Қолымызды қойып, шынтағымызды бүгіп, дем шығарған кезде жоғары көтерілеміз. Бастайық. Екі, үш, төрт. Құрметті көрермендер, бізден қалыспай осы жаттығуларды орындауға тырысыңыздар. Егер де қиын болып жатса, тіземізді бүгіп, мен сияқты орындай беріңіздер. Құрметті көрермендер, сіздерге рахмет. Спортшыларға рахмет. Бүгін сіздермен танысқаныма өте қуаныштымын. Келесі жүздескенше сау болыңыздар. Құрметті көрермен, эфирде спортты таңда бағдарламасы, ал біз арғарай жалғастырамыз. Бүгінгі тақырымыз гимнастика жайлы болғаннан кейін, гимнастиканың спорт шеберлері бүгін бізде қонақта. Сауалдарыңызды төменде көрсетілген WhatsApp желісіндегі нөмірімізге жолдаңыздар. Біз асыға күтеміз. Және жауабын қазір осы эфир барысында біле жатарсыздар. Мы дальше вот интервью. Вот я хочу обратить внимание вот эти на ваши реквизиты, да, реквизиты. Пришли с реквизитами. Как называется, какие у них вот плюсы? Расскажите о них. Это не реквизиты, это спортивный инвентарь для гимнасток. Это лента. Здесь она 5-метровая для юниорок. У сеньоров она 6-метровая. Мяч, булавы. Ну, у нас еще с собой есть обруч, мы его сюда не принесли, потому что он такой объемный. И есть еще скакалка, но скакалка по нынешним правилам на этот олимпийский цикл нет, ну, ее нет в программе, поэтому ну, вот эти предметы. Вы сказали юниор и сеньор. Да. Да. Для юниоров и сеньоров, так как возраст, рост, вес, длина рук разная, поэтому и разная длина предметов. Также булавы и диаметр мяча тоже другой. А вы можете показать нам пару движений, или как называется у вас? Ну вот с лентой, допустим. Да, это отмах, спираль, змейка и... Сейчас это называется труба фехтовальщика. Браво! Нынешним браво! Керемет, это... А можно даже сидя делать, да? Ну, как бы, можно, да, можете попробовать. Попробуйте. Курсик уанш? Мен буна бір... Кур? Куринчикан, кан-кан. Арманда алып кетпей, көр ағой. О! Получается вроде, да? Спираль дегенде, сасы жаңағы спираль дегенде. Спираль. Ого, все, уже. А вот это что, как называется? Это булавы. Их две. Все предметы по одному, булавы две. Можно делать мельницу, броски, реброски. Наверное, булавы, да, самый любимый вид у многих детей? Да, кстати. А девочки не роняют? Роняют. А это уже как это, да? Это нарабатывается на тренировках все. Но это как бы ошибка, это грубая ошибка. Да, ошибка, да. А вот это мячик. Да, это мячик. Ну просто так можно кидать. А что вы можете сказать о технических условиях создания для спортивной гимнастики в стране? Ну, технические условия. Спортивные или художественные? Художественные.
Но для качественных тренировок, конечно, нужен просторный зал с высокими потолками, так как по правилам художественной гимнастики высота броска при выполнении рисков должна быть 2 роста гимнастки. Это, соответственно, минимально 12 где-то метров. Поэтому... А таких школ у нас в стране, у нас в городе? В Шымкенте есть. Только в Шымкенте? Специализированная школа имени Алии Максутовны. Там очень, конечно, просторный зал. Их несколько там. Да. А в Алмате? К сожалению, в Алмате такого нету. Вот зал наш, где мы занимаемся, там 10 метров высота потолка. И уже дети, которые работают по программе мастеров спорта, ну, чуть-чуть как бы им уже нужно повыше. Даже вот у Айжан Ериковны дети КМС, и они уже прям подстраиваются так. Соответственно, Шымкент на первом месте, да? По гимнастике, по соревнованиям, как? Ну, судя по результатам. Да, но последний чемпионат Казахстана, команда города Шымкент на первом месте. Сколько команд у нас в Казахстане? В каких регионах? Практически во всех регионах. Практически, да, во всех регионах. Вот Актюбинск, да, недавно. Кустанай, кажется. Да, очень много. Туркестанская область есть. Как я понимаю, просто я знаю, что есть в Алмате, в Шымкенте и в Астане, а в других регионах я, если честно, почему? Не слышал. Почему? Восточный Казахстан, сейчас Абайская область, они отделились, Карагандинская область, СКО, Петропавловская область, Павлодар. Мангыстауская, Атырауская, очень много. Практически во всех регионах развита уже художественная гимнастика. Давай теперь поговорим о повышении раннего возраста, да? Вы же только говорили, что с трех, да, начинается? С трех, с четырех лет, да. Ага. А раньше? Ну, это раньше. Не совершает, да. Ну, дети еще очень маленькие, они должны сфокусироваться, они должны выполнять задания тренера, но и опять же не баловаться, так как это сложно координационный вид спорта, и уже с раннего возраста юных спортсменов обучают сложным элементам. И, ну, самый благоприятный. Родители приводят, да, детей? Ну, конечно. Ну, на начальном этапе это более в такой в игровой форме проходят тренировки сначала. А если ребенка не заинтересует вот этот вид спорта, гимнастика? Хотя у него есть талант. Вот. Да, данные допустим. Есть. А вы стараетесь оставить их как-нибудь или переубедить? Ну, мы стараемся их мотивировать, разговариваем с ними, с родителями. Сейчас сколько у вас учеников, учениц? В нашей школе около 500 человек занимается. У нас два отделения, и художественная гимнастика, и эстетическая, групповая гимнастика. Некоторые девочки параллельно занимаются в двух этих отделениях. А в чем разница между ними? Художественная гимнастика – это выполнение упражнений с предметами, эстетическая, групповая гимнастика – без предметов в команде. Это молодой вид спорта. У нас в Казахстане недавно появился, да. С 2017 года. Это еще сложный вид спорта для девушек. Ну, должны быть вот диетолог, у вас есть, да? Диетологи, чтобы следить за питанием. Лучший диетолог – это тренер и мама, наверное, и сама спортсменка. Она сама знает, как и что. А вам вот категорически что нельзя есть, пить? Или нету такого... Ну, есть, конечно, желательно не кушать мучное, сладкое, газированные напитки. А вы придерживаетесь этого, нет? Нет. Я бүгін келгендеріңізге көп-көп рахмет. Ну, если есть свои пожелания нашим зрителям, чтобы о себе сказать, ознакомить свою школу, прошу. Приводите детей к нам. Но на самом деле именно художественная гимнастика для девочек – это наилучший вид спорта для гармоничного развития. Даже если она не станет великой спортсменкой, она все равно получит очень много положительных плюсов для своей жизни. А вот помогает ли вам полученный спортивный опыт в обычной жизни? Конечно, да.
Вот сегодня мы, чтобы прийти сюда, встали пораньше, уже в полной боевой готовности в 7 утра у вас здесь. Конечно, сейчас модно же вот это вот тайм-менеджмент, да? Он как нельзя лучше именно у спортсменов развит. Они четко знают, во сколько им нужно встать, прийти поесть, сделать уроки и, допустим, погулять с друзьями. Конечно, да. А вот как вы мотивируете своих учеников, своих детей? Ну, это индивидуально для каждого, для каждой спортсменки свой ключ. Все-таки с детьми работать сложнее же. Или нет? С ними работать сложнее, но обмениваешься энергией, заряжаешься. Ну, еще один интересный вопрос. Художественной гимнастикой занимаются вот мужчины? В нашей стране нет. А в остальных? Нет, есть как бы два направления. В Испании, ну, такая более женственная она. И есть японская. Не для мужчин. Ну, да, они в комбинезонах. Ну, испанцы, они прям делают то же самое, что гимнастки женщины. А какая страна сильнее по гимнастике? Сейчас? Да, сейчас. Ну, сейчас даже сложно сказать, потому что... Ну, топ-3 можете указать? Большая конкуренция. Да, да? Очень большая конкуренция. Ну, сейчас в топе Болгария, Израиль. Германия. Италия. Опять же, разные дисциплины, индивидуальная программа, групповые упражнения. Но сейчас очень интересно. Вот идет чемпионат Европы, и там разыгрывается там последняя прям... лицензия. Прям интересно наблюдать. Келгендеріңізге көп-көп рахмет. Переводите, пожалуйста. Да, спасибо. Уже закончились единицы. Да, спасибо большое за... за полезную информацию, за то, что пришли. Желаем вам удачи и чтобы ваши дети показали хорошие результаты, достигали всех высот, всех побед. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Рахмет. Оршамыз бетпей тұрғанда біз ары қарай қонақтарымызға сау болыңыздар дейік. Ал келесіде бізде афиша Айдара. Кімге жанкүйер боламыз? Алматыда Сағадат Нұрмағамбетовті еске алуға арналған бокстан өтетін халықаралық турнирді көруге шақырамыз. Финалдық жекпе-жек 25 мамыр күні Армияшылар орталық спорт клубы оқу-жаттығу базасында өтеді. Көрермен ретінде тамашалап қана қоймай, онда өзің де қатысуға мүмкіндік бар. 26 мамыр Астанада дәстүрлі абырой раннан 2,5 және 10 шақырымға жүгіру өтеді. Басталуы 7:30. 25-26 мамыр аралығында Сокол автодромында дрифттен Қазақстан чемпионатының бірінші кезеңі өтеді. Қатарымызға жаңадан қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Яқа спорт арнасының таңғы бағдарламасы эфирде спортты таңда. Және оның жүргізушілері Асыл Зат. Және де Қуаныш. Құрметті көрермендер, бүгінгі тақырыбымыз гимнастика жайында болмақ, спорттық гимнастика және көркем гимнастика. Осы жайында өз ойларыңызда жаза отырыңыздар, белсенді болыңыздар. Ал қазір бүгінгі осы уақытқа дейін келіп түскен хат-хабарларды бір айта кетсек, қалай қарайсың? Тамаша, келісемін. Ендеше Арман деген көрерменіміз жазып отыр екен, спорттық гимнастиканың түрімен айналысуға қай жастан бастасақ болады дейді. Менің ебім жақсы келетін сияқты ауылда сальто тастаймын, флякты білемін, шпагатқа отыра аламын дейді. Ендеше, құрметті Арман, ары қарай келесі келетін қонақтарымыздан білеміз. Және мына бір суретті Ақтөбе қаласынан Сәуле есімді көрерменіміз жолдапты. Біздің көрермендердің назарына ұсынайық. Тамаша, Алия Юсуповамен түскен балақайдың суреті, апасы деп жазып жіберіпті. Тамаша, керемет, осындай белсенді көрермендерімізге алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта да дәл осы белсенділік танытып отырыңыздар. Ал гимнастиканың негізі түрі өте көп. Гимнастиканың түрі көп. Спорттан басқа көздің гимнастикасы, буындарды шынықтыруға арналған гимнастика, және де тағы бір қызығы арықтауға арналған гимнастика бар. Және аяғы ауыр әйелдерге арналған гимнастика, балаларға арналған гимнастика. Жалпы сұлулықты сақтауға арналған гимнастика жайлы естуің бар шығар, иә? Иә, оны жақсы білемін, оны сен арқылы біліп отырмын. Ой, сіздің жақсы көретініңіз көрініп тұр ол гимнастика түрін. Ал көрермендерімізде тағы да хат-хабарлар келген екен.
Мысалы Айсулу деген қарындасымыз жазып жатыр екен. Қайырлы таң, бағдарламамызды көріп отырмыз. Қызымды гимнастикаға беретін шығармын дейді Айсулу ханым. Және де Анастасия мен Айжанның дене бітімдері ұнады. Былайша айтқанда фигуралар ұнады деп жатыр екен. Құрметті жігіттер қауымы, біздің бағдарламамыздан алыстамаңыздар. Әлі талай керемет мүсінді көріп жатасыздар. Асыл заттың өзі ой, енді менікі ол қыздардың жанында спортпен айналыспайтыным көрініп тұр. Және сондықтан құрметті көрермендер, белсендірек болыңыздар. Біз ары қарай эфирімізді жалғастырамыз. Иә, бізге хаттарыңызды жолдаңыздар. Ал біздің тілшілеріміз алматылықтардың арасында сауалнама жүргізген еді. Нәтижесі қандай болды? Уақыты келген сияқты, иә? Бірге білсек, қымбат көрермен, тамашалайық. Иә. Әрине. Иә. Иә, есепте. Денесім. Дене бітімдері өте тартымды болып келеді. Спортпен айналысатын уже тартымды болады адамдар. Өзінің приоритетімен, денесімен. Иә, олар мықты болады. Сол гимнастикамен айналысатын, шпагатқа отыратын. Иә. Тартымды. Фигурасы подтянутый болады. И өздерінің бай дисциплинированный адамдар болады ше. Қимылдары күшті. Негізінде ол бізге әдепсіз көрінеді ғой. Тартымды. Жүріс тұрысымен. Өздерінің қимылдағандары, қозғалғандары өте әдемі көрсетті. Я қымбатты көрермен, біз жалғастырамыз спорт таңда бағдарламасы. Сауалнама болған сияқты. Иә. Жалпы гимнастшылардың сұрақ қандай болды? Гимнастшылар тартымды ма? Тартымды ма деген сұрақ болды. Жаза кетіңіздер, құрметті көрермен, сіздер де сауалға қатыса отырыңыздар. Ал біз ары қарай жалғастырамыз. Асылзат, негізі атың шықпаса жер өрте дегенді басқалар емес гимнастар жақсы көреді екен. Неге олай дейсің? Неге олай? Істеген әрекеттеріне қарап айтамын. Олар рекорд орнату үшін неше түрлі амалдар жасайды екен. Иә, қандай амалдар? Мысалға, Беларусь елінің спортшысы, гимнаст әрі цирк әртісі Олеся Гулевич бір мезетте 107 шеңберді айналдырған. Сөйтіп әлемдік рекорд орнатты. Тамаша, және де 17 жастағы Қытай жігіті Цен Сяолинде одан қалсатын емес. Қытай спортшысы секіргіш жіппен 1 секундта 7 рет секіреді. Ойлашы, 1 секундта 7 рет. Ал рекорд орнату үшін 30 секундта 228 рет секірген. Қараш, не деген қойылым, не деген жүйрік. Қытай спортшысы, міне. Мәссаған. Ал Қытай спортшысының әлемдік рекорды осы секіру бойынша. Мәссаған. Но секіріп тұр ма, әлде құр аяқтарын көтеріп тұрған сияқты? Иә. Тамаша, тамаша. Әлемде талай қызық бар деген осы шығар асылзат. Иә, иә. Керемет. Құрметті көрермен, біз сіздердің бүгінгі тақырыпқа қатысты пікірлеріңізді және де еліміздің мақтанышы Алия Юсуповамен түскен суреттеріңізді күтеміз. Отырыңыздар. Ал біз осы кезекте бас демеушіміз ұсынған керемет мүмкіндікке кезек беріп сіздерді таныстыра кетсек. Я қымбатты көрермен, міне матчтардың тізімі тұр. Осы бүгін мына матчтарға көңіл бөлгеніңіз дұрыс. Еш өкінбейсіздер, себебі қомақты қаржының керемет мүмкіндіктің иесі атана аласыздар. Я Винлайн ұсынған осы матчтардың өз нәтижелерін, бір болжамдарын айта кетсеңіздер, ары қарай Винлайн арқылы керемет ұтысқа, керемет жеңіске ие болуға мүмкіндіктеріңіз бар. Я қымбатты көрермен, мүмкіндікті мүлтші бермейміз. Тамаша, енді жаңа біз көрермендерімен осы ұран жайлы айттық қой. Біз бір бағдарламада есімде Қазақстан спортшыларын қалай қолдасақ болады. Жалпы біздің өзіміздің ұран бар ғой, алға Қазақстан, алға Қазақстан деген. Дәл сол ұранды бәлкім сәл өзгертсек деген ұсынысты көрермендердің тарапына тастаған едік. Сол кезде самға, сосын қанша әлемді шарласаң да Қазақстанға жетпейді деген сынды түрлі пікірлер келген болатын. Солардың арасында бәлкім тағы да осындай бір ұсыныстарыңыз болып жатса, қымбат көрермен, ол біздің бүгінгі ертеңгі тақырыптарға ешқандай қатысы болмаса да жолдай беріңіздер, біз міндетті түрде көрсетеміз. Кешегі эфирде ұсыныс келіп түскен екен, соны бір назар аударсақ, қонақтарымыздың бірі өз ұранын жазып жіберген екен. Көрейік.
Женіз, женіз, женіз біздің қолымызда. Тамаша. Аты жөн әрине жазбапты. Осындай керемет видео жіберіпті. Осындай хабарлама жібергеніңіз үшін аты жөніңізді білмесек те сізге үлкен алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, біздің алда келе жатқан Олимпиада ойындарына ұлттық құраманы қандай ұранмен қолдау көрсетуге болады? Өз нұсқаларыңызда жаза кетіңіздер. Иә, бәлкім сіздің ұраныңыз бір спортшыларымызды қамшылауға, қанаттандыруға бір септігін тигізе жатар. Сондықтан біз асыға күтеміз. Енді жеңіс, жеңіс, тек қана жеңіс деді ғой. Иә. Әрине, біз жеңістен үміттіміз. Ал бүгінгі біздің ұранымыз, бүгінгі бағдарламаның ұраны гимнастика кісінің жасын, жастық шағын ұзартады дейді. Жон Уоллок жазған екен. Оны бір қуаныш лок жазған сияқты айтты ғой, өзім жазған сияқты. Иә, енді көптеген осындай философиялық сөздерді мен өзім жазғандай, өз жан дүниемнен шығарғандай бір айтатын. Жеткізесің, иә, бар енді дейсің ғой. Солай жеткізгім келеді көрермен. Шын мәнінде гимнастика адамның жастық шағын ұзартады деген пікірмен дәл осы философиялық пәлсапаға толы оймен қаншалықты келісесің? Мен өте жақсы келсем, тек қана гимнастика ғана емес, жалпы спорт адамның жастық шағын ұзартады. Өйткені мен өзім білемін, жақында бір досым бар, соның әкесі 70 жасында Қазақстанның рекордын жасаған екен. Қандай дейсің ғой? Қандай? 70 жасында 18 рет турникке тартылған. Сол арқылы Қазақстанның рекордын жасап, мысал қарап тұрсаңыз, ал әкесіне қарайтын болсаң, 70-тен асып кеткен, бірақ жастық шақ әлі бойында тұр. Жастық күш. Сондықтан баршаларыңызды спортпен айналысуға шақырамыз. Иә, қымбат көрермен, ал дәл қазір біз кезекті пайдалы кеңес айдарына береміз. Одан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Сәлем достар, мен Архат Рақш, Арыла шекпе-жектен Қазақстан чемпионы. Бүгін біз сіздермен жерден қолмен қалай дұрыс көтерілу туралы айтатын боламыз. Жерден көтерілу дегенде дұрыс түсінбей жатқан адамдар болатын болса, ол біздің орыс тілінен аударғанда кәдімгі аджимания. Қазір мен сіздерге оның қалай дұрыс және бұрыс істелуін көрсететін боламын. Міне, сіздер көріп тұрғандарыңыздай, менің әріптесімнің ең бірінші қателігі ол тек қана бөксесін төмен түсіруде. Бұл жерде дұрыс істеу тәсілі бүкіл дене бірдей болу керек. Және де аяқтары иық деңгейінен алшақ тұр, аяқтары иық деңгейімен бірдей болу керек. Жерден қолдың күшімен көтерілу жаттығуының басты мақсаты ол иық пен және де кеуде бұлшық еттерін шынықтыру. Ал қазір бұл жігіт күшінің бәрі шынтағына түсіп жатыр. Мен сіздерге қазір қалай дұрыс істеуін көрсетемін. Қолымызды иық деңгейімен бірдей қоямыз. Аяғымызды сол деңгейге түзулейміз. Алдыға қараймыз, арқамызды түз ұстаймыз. Кәні бірге істеп көрейік. 1, 2, 3, 4. Құрметті көрермен, бүгін біз сіздермен жерден қолдың күші арқылы көтерілді. Қалай дұрыс істеу керегін үйрендік. Спортпен айналысыңыздар, спорт денсаулық кепілі. Иә? Yeah. Иә, yeah, спорт денсаулық кепілі. Оған ешқандай күмән келтірмейміз. Шын мәнінде пайдалы кеңес айдары тек қана көрермендерге емес, мына жақта отырған бізге де өзінің пайдасын тигізіп жатыр. Енді менің білуімше көп спортшылар емес, енді спортты жақсы көретін, спортқа барғысы келетін қыз-жігіттер дәл осы аджиманияны дұрыс жасамайды. Иә. Yeah. Біздің бүгінгі сюжетімізден кейін бәлкім өздерінің қателерін түзей жатар. Енді біздің кезімізде оқушылар, менің өзім сыныптастарым иықтарын жасамайтында, тек қана аяқтарымен, бөкселерімен жасайды. Ар позиция дейді ғой. Иә, иә, иә. Қалпы бар. Егер былай жасасақ, ол кезде күш мына жаққа түседі. Ал ашатын болсақ, күш ол кезде мына көкірекке түседі. Сондықтан да өз техникасы бар, құрметті көрермендер. Әр осындай спорттық жаттығудың өз техникасы бар. Бізбен бірге болыңыздар. Осы техникалардың қыр-сырын біз сіздерге жеткізетін боламыз. Иә. Yeah. Жалпы әлемдегі ең жасамыс гимнаст Джоанна Касс. Иә. Yeah. Естің башқар жасы 99-да. Германиялық спортшы 86 жасында
ең жасамыз гимнастер ретінде Гиннестер рекордтар кітабына енген екен. Бірақ спортты ол одан кейін тастаған жоқ. 1925 жылы дүниеге келген Кас бала кезінен спортпен айналысқан. Бірақ атанасы да бапкері де оған одан жақсы гимнастшы шықпайды деп есептеген. Джоан амалсыздан гандболмен айналысады, дене шынықтыру пәніне мұғалім болады. Бірақ гимнастиканы жақсы көргендіктен 30 жасында осы спортқа қайтып келеді. Ал 57 жасында кәсіби спортшы ретінде өнер көрсете бастайды. Оның қоржынында еркін бағдарлама бойынша жеңіп алған 11 медалі бар. Иә, өте керемет. Міне, баршамызға үлгі, иә? Қарайтын болсақ, өзінің арманынан арманнан бас тартпаған қайсар әже деп айтсақ та болады. Иә, және Джон Локтың гимнастика адамның жастық шағын ұзартады деген сөзін осы Джоанна әжеміз, Джоанна ханым дейсіз, жарайды. Джоанна ханым дәлелдеп шығарған секілді. Джоанна әжеміз деп бір өзіміз көргенде қолын алғанда айтып отырмыз ғой. Иә, шын мәнінде осындай егде жастағы әжелеріміз, аталарымыз бізге жастарға, қазіргі еріншек сәл жалқаулау жастарға үлгі болатын сөзсіз, иә. Ендеше, құрметті көрермен, ары қарай біз жалғастырамыз гимнастика спорты жайында түсірілген қызықты сюжетке кезек береміз. Әйелдің бойында барлығы әдемі, бірақ бір ғана жетіспейтін нәрсе ол көркем қимыл қозғалыс пен мәнерлеп жүріп тұру әдебі. Бұл сөздің авторы швейцариялық Дальтроза. Ол көркем гимнастиканың атасы болып саналады. Бүгінгі тақырып көркем гимнастика. Көркем гимнастика бұл дене сұлулығын қалыптастыратын жас спортшыларға эстетикалық тәрбие беретін ең әдемі спорт түрі. Онда толқынды және серіппелі қозғалыс, иіліп бұралу, денені тік ұстау, би өнеріне тән қозғалыс, халықтық және шалқыма би басым болып келеді. Көркем гимнастиканың ғажайыбы туралы шығармада жазылған. Оның авторы француздық жазушы Франсуа Дельсарт. Ал елімізде көркем гимнастиканың аяғы алысы қандай? Осы сұраққа жауап іздеп Наталья Кузнецова атындағы гимнастика мектебіне келдік. Көркем гимнастика бұл ең алдымен би қозғалыстары, акробатика, сырсымбат, әдемілік пен арнайы жабдықтармен жұмыс. Бұл өте қиын спорт түрі. Көркем гимнастикамен айналысатын қыздардың көркіне адам қызығарлық, дене бітімдері, өздерін ұстай алу өнері мен қайсар мінездері бөлек әңгіме. Спортшы қыздардың әдемі дене бітімінен бөлек сәнді костюмдері де көзге қуаныш сыйлайды. Бұл біздің арнайы өнер көрсеткен кезде киетін костюмдеріміз. Қыздарда әр костюм нақты бір жаттығуға арналып тігілген. Мінекей, мына қолымда тұрған мына костюм тас па жаттығуына арналған. Ол қазақ әнге арналып тігілген, ал мынау шеңберге арналған. Көркем гимнастикамен кәсіби айналысып жүрген жас спортшылар да тосылып қалмай өз өнерлерін паш етті. Сәлем достар, менің атым Каусар. Қазір мен сендерге сүйікті таспамен би орындап берем. Көркем гимнастика қайдан шықты, ол жағын дөп басып айту қойын. Біреулер Европа десе, енді біреулер Ресей аумағы деседі. Бұл пікірден негізсіз емес. Дүние жүзіне танымал балет бишісі Айседора Дункан мектеп оқушыларына көркем гимнастиканы бөлек оқытқан. Білесіз бе, көркем гимнастиканың балет өнерінен айырмашылығы тек арнайы жабдықтармен жұмыс істеуде шығар. Енді қарапайым тілмен айтқанда балеттің барлық ережесіне сүйене алмаймыз. Дәл солай көркем гимнастика өнерінің көп элементтерін балет өнерінің майталмандары қайталай алмауы мүмкін. Менің атым Амина. Көркем гимнастикамен айналысып жүргеніме 8-9 жыл болды. Қазір сіздерге күшті іс-қимыл көрсетемін. Қызымды 5 жасынан 2016-да осы көркем гимнастика қалып келем. Алғашта ол кішкентай болды, қызығушылық болды. Одан өзіне ұнағаннан кейін күнделікті жаттығуға келіп жүрді. Нәтижесін көргенде бәрін ұмытасың. Осының бәрі қиыншылық, бәрі артта қалады. Арғыртай бір дем болады да, келесі қадамға. Енді көркем гимнастикадағы өнер көрсететін арнайы жабдық түрлеріне тоқталып өтсек.
Художественной гимнастике есть 5 предметов. Көркем гимнастикада 5 түрлі жаттығуға арналған жабдық түрі бар. Бұл секіргіш, доп, таяқ және таспа. Қазір әрқайсысына жекелей көрсетеміз. Әмина, шеңберді берші. Вау! Дәл осы тұста Қазақстан Республикасының кәсіби спорт шеберінен кішігірім дәріс алуды жөн көрдім. Ой. Көркем гимнастика спорт пен өнердің үйлесім табуы. Ол әлемге жұмсақтық, жылу және нәзіктік сыйлап қана қоймай, ішкі күштің не екенін көрсете алатын спорт түрі. Спортшыны тынымсыз жаттығу, талмай ізденіс, сынақты мақсат, бойындағы намыс қана жеңіске жетелейтіні сөзсіз. Көркем гимнастикада да дәл солай. Бұл тұста қатал тәртіп пен гимнастиканың жазылмаған ережелері тағы бар. Бірақ спортты сүйген адам үшін бұл еш кедергі емес. Иә, сынзат, байқайсың ба, гимнасттардың бойы қысқалай, денесі бір шағындау болып келеді. Иә, сондықтан да ата-аналардың көбі балалардың бойы өспей қалады деген қорқынышпен спорттық гимнастикаға бермейді екен. Иә, бірақ мамандардың айтуы бойынша бұл бойы қысқа болып қалуға гимнастиканың қатысы жоқ. Керісінше, сол іріктеу барысында физикалық өзінің бойына қарап іріктеп алады екен бала кезінен. Иә, мәселен шағын денелер. Мәселен, баскетбол, волейболға көбінесе бойы ұзын қыз жігіттер барады ғой. Сол сияқты гимнастикаға да бойы қабылдаған кезде баланың табиғи болмысына қарайды, бойына қарайды, физикалық жағдайына қарайды. Шағын денелі балаларды көбінесе алады екен. Иә, орта бойлы болғаны жақсы деп жатады. Ал біз ары қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, біздің бас демеушіміз Винлайн ұсынған керемет мүмкіндікке сіздерді таныстырғымыз келіп отыр. Иә, 5 спорттық іс-шараның нәтижесін тауып, болжам жасап, сіз де қомақты қаржының иегері атаныңыз, қымбат көрермен. Экранда шығып тұрған матчтарға көңіл аударсаңыздар, осы матчтардың дәл болжамын айтып, тауып, керемет жеңіске жету мүмкіндігіне ие болыңыздар. Мүмкіндікті мүлт жібермейміз. Ал біз ары қарай жалғастырамыз. Осы уақытқа дейін келіп түскен тағы да хат-хабарларымыз бар екен. Интерактивті кезек берсек, көрермендеріміз жазған. Не деп жатыр екен көрермендеріміз қазір. Алмас есімді бір көрерменіміз жазып жатыр екен. Спорт көркемдік гимнастика ер адамдарға арналмаған дейді. Бірақ спорттық гимнастикамен қатысуға болатын сияқты дейді. Иә, Алмас, өте дұрыс айтасың. Спорттық гимнастикамен айналысуға өте болады. Әсіресе ер жігіттерге, біздің Қазақстанда ер жігіттер арасында көркемдік гимнастика қатты дамымаған жоқ десек те болады. Тағы бір Нұрила есімді көрерменіміз былай жолдапты. Жалпы гимнастика деген ұзақ, еңбекті талап етеді. Бірақ жаңағы сұхбатта оның қиыншылықтары, оның қиын тұстары жайлы онша айтылмады дейді. Қымбат көрермен, бізге қазір екінші сағатымызда келетін қонағымыз дәл осы гимнастиканың қиын жақтарын, осал тұстарын, жалпы ауыртпашылықтарын айтады. Енді сіздің бұл сұрағыңызды міндетті түрде қоямыз. Иә, тағы да әділет деген көрерменіміз, тұрақты көрерменіміз жазып отыр. Кеше де жазған әділет. Не дейді? Қазақ күресімен айналсам дейді. Иә, білеміз оны әділет. Бірақ осы гимнастика жайында көп біле бермейміз. Біздің елде қатты дамымаған сияқты деп жазып жатыр екен. Иә, әділет, онымен қосыламыз. Қазақша күресіңді тастама. Гимнастика жайында да көп біле жүрсең, өте құба-құп. Біздің еліміздің спортшыларына жанкүйер бола жүр. Тағы бір Айсұлу есімді көрерменіміз былай жазған екен. Спорттық гимнастика Қазақстанда кенжелеп қалған, ресейлік спортшылары мықты деп жазыпты. Иә, келісуге де болатын сияқты, бір жағынан келіспеуге де болады. Өйткені бағана айтып өткен Нариман Ташкентте өткен Азия чемпионатында ерекше өнер көрсетіп, чемпион атанды және әлемдік рекорд орнатты, былай қарап тұрсаңыз. Кареми деген спортшымыз да бар. Сондықтан алдағы болашақта біздің елімізде де бұл спорт түрі өте жақсы қарқынды дамиды деген есептейміз. Қазірдің өзінде де жақсы дамып келе жатыр.
енді әрбір спорттың артында қыруар еңбек жатыр. Сондықтан ол еңбекті бір біз еш етуге, оны елемеуге ешқандай хақымыз жоқ. Өйткені жаңа айттым ғой, кішкентай көрдің ба, сюжетте балапандар жаттығу жасап жатыр түрлі. Бірақ менің ойымша олардың да бастарынан түрлі қиыншылықтар өтеді ғой. Бәлкім кейбір жаттығулары, кейбір элементтері шықпай жатады, немесе пластикасы кішкене нашарлау болып, біраз еңбекті қажет етеді. Сонда бір енді менің ойымша қиын сияқты. Иә, оңай еш нәрсе жоқ. Бізге де оңай емес. Екеумізге де. Өйткені бүгін көрермендеріміз өте қатты белсенді болып отыр екен. Құрметті көрермендер, белсенділіктеріңізді жақсы көреміз, бірақ қоңырау шалмай қойыңыздар, тек қана хат-хабар жіберіңіздер, суреттеріңізді жіберіңіздер. Және Құралай есімді көрерменімізден келген екен. Қызымның аты Тамелес, жасы 7-де дейді. 2,5 жыл болды, гимнастикамен барып жүр дейді. Мінезі сәл еркелігін қойды дейді. Сол қуантады дейді. Тамаша жалпы кез келген спорт адам баласын тәрбиелейтіні рас, иә? Соны айтқым келген, негізі балаларда, негізі бала кезден спортқа бейім қылсақ, өйткені бала кезде энергия көп болады ғой. Көп болғаннан кейін ана энергияны қайда жұмсарын білмей жүрген кезде балаларыңызды осылай бағдар беріп, керемет спорттың түрлеріне беріп жіберсеңіздер, баланың бір ерекше тұстарын, бір энергиясын дұрыс жолға жұмсауға үйретесіздер деген ойдамыз, құрметті ата-аналар. Сондықтан халықаралық, бұқаралық спорт түрлерін жарнамалайық, насихаттайық, балаларымызды спортқа берейік, спортқа жақын болайық. Иә. Және де енді көбісі ойлауы мүмкін ғой, басқа мамандық саласы, енді біздің қазақтарда қатып қалған бір бұрын айтатын еді ғой, экономист боласың, заңгер боласың деп. Қазір енді сол қағиданы бұзып түрлі мамандық иелері шығып жатыр, тіпті оған кейде тілің де келмейді. Сондықтан жұмыспен қатар спортты да алып жүруге болады. Қазіргі таңда адамдар жалпы біздің қазақ халқы әлемдік мемлекеттермен терезесі тең болу үшін менің ойымша универсал болу керек сияқты. Тек қана спорт қана емес, білім жағынан да, спорт жағынан да, бизнес жағынан да керемет алдағы универсалды түрде айналысу керек деп ойлаймын. Ал бізде кезекте құрметті көрермен, спорт жаңалықтары. Алматыдағы Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында қазақ күресінен Алматы барысы іріктеу турнирі өтті. Спорттық додаға қаланың 8 ауданынан 2 спортшыдан қатысты. Осылайша басаяқ 16 балуан өзара кіл мықтыны анықтады. Жарыс барысында жауырын жерге тимеген Сахан Әпті Қасым Алматы барысы атанды. Үздік үштіктің қатарында Айбек Ізділеу және Сәбит Қайратбек те бар. Айта кетейік, 28 жастағы Сахан Әпті Қасым халықаралық дәрежедегі спорт шебері, әлем кубогының қола жүлдегері. Алматы облысында Станислав Тынысбековті еске алуға арналған 32-ші дәстүрлі турнир өтті. Станислав Тынысбеков Алматы облысы ғана емес, жалпы қазақ боксының дамуына өлшеусіз еңбек сіңірді. Кезінде Серік Әбдіналиев, Мәжит Омарғалиевтермен бірге ел намысын қорғады. Алматы облысы бойынша ең бірінші болып КСРО спорт шебері атағына ие болған боксшы. 2008-2006 жылы туған жасөспірімдер арасындағы жарысқа биыл еліміздің барлық өңірлерінен 250-ге жуық боксшы қатысты. Бірге бар Тбилисиге 62-ші жылы ол чемпион союзы болды бүрілестің арасында. Бірге бүткіл совет өкіметін шетелге де екеміз барып тұрдық. Онда Қайрат командың, Сергей Қайраттың командың главный тренері болды Қазақстанның. Сонда құрама командыменен бармаған жеріміз Украинаға да, Россияға да барып келді. Жарыстың алғашқы күнінен ақ болашағынан үлкен үміт күттірер боксшылар даралана бастады. Әсіресе Алматы облысының спортшылары сәтті өнер көрсетті. 48 келіде сынға түскен Нұрсұлтан Сайлау финалға дейінгі қарсыластарын еркін ұтты. Ал бас жүлде үшін өткен кездесуде Жамбыл облысының өкілі Елдар Сапаровты мерзімінен бұрын жеңіп чемпион атанды. Турнир жақсы өтті. Мен бұл турнирде 3 жекпе-жек өткіздім. Финалға шықтым. Финалда қарсыласым осал емес. Бірақ бірінші раундтан кейін оның секунданттары отказ бергеннен жеңіске жеттім. Бұл турнирға мен дайындаған Бақты Базаров мақсатпен
Ахмадиев Рахат ағайларға алғысым шексіз. Осы турнирде оза шауып тұғыр бейгінен көрінген боксшылардың бірі жетісулық боксшы Әмір Жанәділов. Финалдық бәсекеде алматылық әділет Әбдіқайырмен жұдырықтасқан ол айқын басымдық танытты. Жеңімпаз болып қана қоймай турнирдің ең үздік боксшысы атанды. Сондай-ақ Әлішер Сағынышұлы, Ахат Бимұрат, Ислам Болатбек, Ілияс Нұрасыл, Беглан Орынбасар, Нұрбек Дүйсен, Самбет Мадияр, Заңғар Қауменов, Ерасыл Дүйсен сынды боксшылар да өз салмақтарында үздік атанды. Лепсі спорт интернатында оқим. Осы жарысқа мен Назар Али, Ферке Ғали өзім тренерім дайындады. Бекпеше қиын болды. Сарқа, сапернегім оңай болған жоқ, өте мықты. Баяғы да кездескен момент, ол кезде есе жер қойғам, қазір есемді қайта алдым. Тренеріме көп-көп рахмет, осы жарысқа дайында болсай чемпион шығарғанына. Жарыс соңынан жеңімпаздар мен жүлдегерлер арнайы марапатқа ие болып, спорт шеберлігіне үміткер атағы берілді. Үздік техникасы үшін Шығыс Қазақстаннан келген Нұрбек Дүйсен марапатталса, жеңіске деген жігері үшін атыраулық Әлинұр Тастемиров те арнайы сыйлыққа ие болды. Абу-Дабидегі бәсекенің алғашқы күнінде қыздар 48 және 52 келіде, ерлер 60 келіге дейінгі салмақта сынға түсті. Іріктеу кезеңінің өзінде спорт кешеніне лық толған жанкүйерлердің тең жартысы Қазақстаннан арнайы келген дзюдо сүйер қауым. Жанкүйерлердің қызу қолдауы нәтижесіз болмады. Бұл күні татамиге шыққан қазақстандық квартет Елдос Сметов, Нұрқанат Серікбаев, Әбиба Әбужақынова және Ғалия Тынбаева алғашқы екі айналымды еш қиындықсыз еңсерді. Ал мальталық дзюдошыны сенімді жеңген Нұрқанат Серікбаев үшінші айналымда азулы оңтүстік кореялық Ли Харимен бақ сынасты. Өткен жылғы әлем чемпионатының қола жүлдегерімен барын салып күрескен отандасымыз өкінішке қарай Қазақстан құрамасы сапында алғашқы болып жеңілістің кермек дәмін татты. Балеу секірем деп кері қарай секірдім, бірақтан судьялар видео қайттан көріп еді, базар беріп жүрді. Сол қателігім сол болды деп ойлаймын, мен балеу секірген. Ал қос бірдей олимпиадада олжа салған Елдос Сметов ширек финалға дейін қарсыластарын қоғадай жапырып, жанкүйерлердің ерекше қошеметіне бөленген еді. Алайда Аюб Блиевпен өткен белдесу нағыз драмаға толы болды. Негізгі уақыттың аяқталуына санаулы секунд қалғанда жерлесіміз қарсыласын ұстау әдісіне алды. Блиевті тізе бүктіруге бір секунд қалғанда әккі палуан суырылып шықты. Жеңімпаздың есімі қосымша уақыт анықталып, бұл жолы сәттілік бізге серік болмады. Ал Ғалия Тынбаева алғашқы асудан сүрінбей өтсе де екінші айналымда өткен жылғы Еуропа чемпионатының қола жүлдегеріне жол берді. Ендігі бар назарымыз Әбуба Әбужақыновада болды. Жартылай финалға дейін барлық қарсыластарын сенімді жеңді. Бас жүлдеге таласу мүмкіндік алу үшін енді монғолиялық шеберді тізе бүктіру қажет. Нағыз жан алысып жан беріскен белдесуде қарсыласы 2-1 Базариді еншілеп финалға жолдама алды. Әбиба Әбужақынова қола жүлдеге күреседі. Жұбаныш белдесулерінің нәтижесінде Елдос Сметов та үздік үштікті түйіндеуге мүмкіндік алды. Бірінші белдесуде түрік қызын Португалияда өткен гран-приде қола медальға жеңіп алған болатын. Ал үшінші орынға күрескен түрікпен бұрын соңғы кездеспеген. Бірінші кездесіп тұрмын. Тұңғыш қазақ қызы болғым келеді олимпиададан. Жүлде алған сол үздік үштіктен. Енді бар күшім салам алтын алуға барамыз ғой, ең маңыздысы. Елдос Сметов қола жүлденің иесі анықталған белдесуде өкінішке қарай жапониялық татами шеберінен айласын асыралған жоқ. Теңдей өтіп жатқан белдесудің бел ортасында жерлесіміздің қос жауырынын кілемге тигізген Таики Накамура әлем чемпионатының қола жүлдегері атанды. Иә, біз жалғастырамыз. Құрметті көрермен, студиямыздың кезекті мейманы гимнастикадан шәкірт тәрбиелеп жүрген жаттықтырушы Жайық Ғалиев. Қош келдіңіз. Сұхбатымызды бастамас бұрын тағы да бір көрермендерімізге түсіндіріп кетсек, құрметті көрермен, гимнастика дегенге қазір көрермендерімізде жазып отыр екен, гимнастиканы біле бермейміз деп. Негізі ол сіздер көп көре бермейтін көркемдік гимнастика және спорт гимнастика болып бөлінеді. Бағанаға сұлу қыздарымыз көркемдік гимнастикадан қонақ болса, спорт гимнастикадан бүгін Жайық Ғалиев мырза келіп отыр. Сондықтан сұрақтарыңызды дайындай отырыңыздар, ал біз сұхбатымызды бастай берейік. Қош келдіңіз.
қош келдік. Иә, бұл спорттың түріне қалай келдіңіз, кім алып келді? Әңгіменің әлқиссасын сол жақтан бастасақ. Аха. Негізі кішкентай кезімнен спортқа жақын болатын. Спортқа үйде тыным таппай кішкентай 3 жастарымнан бастап, кардио ойдан баста тұрамын ба, аяқта қолда тұрамын ба, сөйтіп адамдардың қоймаған бір нәрсеге беру керек. Болмайды деп. Энергиясы тасып бара жатады. Иә, бағанасы айтқанда энергиясы тасып бара жатады. Ан бір жаққа беру керек деді. Бірақ ол кездері гимнастика қазіргі сияқты дамымаған. Қазір сияқты дамымаған, ондай секциялар болған жоқ. Біз апарып бере салатын. Сөйтіп, 9-шы мектеп бар үлкен государственный біздің. Сол Зюшор дейді. Сол жаққа апарып норматив тапсырдым бірінші. Нормативтен бірінші реттен өте алмай қалдым. Өте алмай қалдым да, ол жақтан барлық данный бар. Шпагат, не мостик соған тұрам да, растяжка, бірақ тартылудан өте алмай қалдым. 0 балл алып қалдым да. Содан иә. И тренерлер айтады болды, сынақ мерзіміне өткізе аламыз дейді, сынақ мерзімі, испытательный срок деген. Белгілі бір уақытта результат көрсетпесе, сол кезде шығарады, неден шығарып сайды. Сол не керек, папам тұрды да үйде дайындайды қосымша, үйде дайындайды, қиын айт кәдімгі. Сөйтіп, бір-екі айда жақсы результат көріп, балалардан асып кеттім. Асып кеткеннен кейін уже болды. Бірақ папамның ойы әлі, папам негізі басында бокске беремін деген. Бокске беремін деген. Папамның ойы әлі боксқа, бір-екі жыл жүре тұрады да, сосын боксқа беремін деп жүрді. Сол не керек, бір-екі жылда уже 6 жасында неге кетем? Сборға, Ресейге бір айға. Гимнастика бойынша? Иә, гимнастика. 6 жасында Ресейге кеткен кезде, кімдер, папам ойлайды, е, болды мынау енді гимнастикада қала береді ғой деп. Сөйтіп гимнастикамен келе жатырмыз. Демек, әкеңіздің спортқа өзі жетектеп апарғанына қарағанда, спорт отбасыңызда спортқа жақын адамдар өте көп. Иә, әкем көбінесе. Қандай спорт түрімен айналысады әкеңіз? Әкем бокс. Бокс, иә. Сенен басқа бауырларың қатыса ма тағы да? Інім бар, ол вот, оны боксқа берді. Ол өзі де ірілеу келген. Иә. Ал енді өзіңнің жетістіктеріңе келсек, бағана айттың, 6 жасында 2 ай сол Ресейге неге жаттығуға бардық деп. Иә, аха. Жетістіктерің мына ортада бір ғана медаль алып келіпсіз, бұл не медаль? Бұл медальдің бір сырын айта кетсеңіз. Неге бұл жалғыз алған медаль ма әлде? Неге бұл жалғыз келді деп? Иә, бұл неге жалғыз? Бұл енді маған өзім жүрегіме, өзіме жылы медаль, ең ерекше, ең ыстық, аға, ерекше. Ерекше медаль, өйткені бұл ең бірінші медалім. Қанша жасыңызда алдыңыз? 5 жастарымда алдым. 4-5 жастарымда алдым. Қандай жарыста? Алматы қаласының жарысында ғой деймін. Иә, Алматы қаласының жарысында бір қасында досым болатын, Дима деген. Сол баламен әйтеуір ылғи менің қарсыласым болатын да, қарсылас. Тренировка басталғалы раздевалкаға барып, кейінгенше дейін жарысатынбыз. Бірақ бір-бірімізге айтпаймыз, жарысып жатырмыз деп. Бірақ сырттай білеміз, жарысып жатқанбыз. Кейініп жатырмыз, кейініп жатырмыз, сыртқа шыққанға дейін жарысып шығамыз деп. Сол осы медаль. Екінші орын алдым. Екінші орын алдым, аха. Бірінші орында досың алды. Бірінші орында досың алды. Одан кейін есе қайтардың ба? Иә, қайтардым. Бұдан бөлек қандай жетістіктеріңіз бар? Енді халықаралық жарыстарда Ресейге талай шықтық, орын алдық. Қазақстан чемпионы, спартакиаданың чемпионы болдым. Халықаралық жарыстарда да орын алсам, мынау енді ерекше болып келеді. Осы кездегі алған сезім ерекше. Және көрермендеріміз танып отыр екен, шәкірттеріңіз жазып отыр. Біздің бақыттарымызға жалынды сәлем деп. Сәлем деп қойыңыз. Сізге сәлем деп қойыңыз оқушыларыңызға көріп отырған. Қазір енді бапкерлік қызметіңіз жайында айтсақ, қай жерде бапкерлік қызметтесіз? Қазір өзім енді спорт гимнастикадан кішігірім зал аштым. Зал ашып гимнастиканың дамуына үлес қосып жатырмын деп ойлаймын. Сосын 9-шы мектеп Зюшор. Сол өзім кішкентай кезімнен дайындалған жерге жұмысқа орналастырдым. Ол қай жерде? Ол 1-ші микрорайон, 20А, сол жақтарда орналасқан. Алматы қаласында. Ал өзімнің мектебім ол Әл-Фараби, Розыбаки жақтарда. Балаларды сол кішкене кезінен бастап? Иә, кішкентай кезінен, аха. 3 жастарынан бастап аламыз. Талап қоясыз? Балапандарға, жас бүлдіршіндерге, енді 3 жасынан бастап. Өзің сияқты келген балаларға бағанаға айтқан испытательный срок бересіз бе? Жоқ, әрине, біз бәрін қабылдай береміз. Бәрін қабылдаймыз, өйткені. Енді әрине, еңбек жасаса, ол тренерға да байланысты, балаға да байланысты. Егер өзінің қызығушылығы болып, алып кетеді, қызығушылығы болса, баланың алып кетеді. Енді
Былай қарап тұрсаңыз, бапкерлік жұмыс деген ол өте үлкен жауапкершілік. Неге өйткені, ана сіздің алдыңызға келген баланың болашағына тікелей сіз әсер етуіңіз мүмкін. Сол жауапкершілік жағынан айтсаңыз. Енді сезіледі ме жауапкершілігі? Иә, өте сезіледі. Өйткені бұл жұмыста бәрін білу керек, психологияны білу керек. Өйткені бала сынып қалуы мүмкін, ертең андай ашылмай, өзінде ішкі жан дүниесі ашылмай қалады. Сол үшін психологияны өзінің ойын еркін жеткізе алатындай бала ертең. Сол үшін оны мақтау керек орнымен, арасында қаталдық көрсету керек орнымен, арасында ойнап күлу керек. Бірақ қатты ойнап күліп жарсаң енді болмайды ол. Өйткені кішкентай бүлдіршіндер олар енді тренировканың басында мысалы мынандай жағдайлар болады. Тренировканың басында қатты жұмсақтау болып күліп жіберсем, бітті олардың уже настрой өзгереді. Ойын, иә, ойын болады уже, ойын болады. Ал егер кішкене қаталдау болып серьезно бастасам, онда болды. Тренировкасының настрой нормально болады. Осы балапандар мен балалармен жұмыс барысында бір басыңыздан қызықты оқиғалар өтті ме? Енді жаттығу кезінде білмеймін. Сондай бір қызықты сәттер болды ма? Енді ол балалармен жұмыс істеген әр күн негізі қызыққа толы. Қызыққа толы, өйткені балалардың бала тілі бал дейді. Енді ата-аналардың талабы зор шығар, алып келгеннен кейін сізден үміт күтеміз деген сияқты. Жарақаттар жайында айтайықшы, осы ата-аналар дегеннен еске түсіп отыр. Ата-аналар, көп ата-аналар қорықпай ма осы балаларын беруге? Жоқ, әрине бұл жақта профессионалдар жұмыс істейді ғой. Профессионалдар жұмыс істегеннен кейін сразу андай қиын нелер, элементтер бермейміз. Подводящие упражнения ғой, сондай ақырындап бастаймыз. Мысалға сразу сальто айланбайды, кувырктан бастайды. Сосын секіріп үйренеді дұрыс. Соның техникасын бәрін қойып, қойғаннан кейін ғана ол жақ қиын элементтерге көшеміз. Бірақ енді әрине кәсіби спортта ол жақта спортшылардың өздері де түсінеді, андасында болады жарақаттар. Оларды енді дәрігерлермен сөйлесу керек, қалай бәрін режим сақтау керек, ол режимге де байланысты. Бәрі байланысты. Ал енді кәсіби спорт дедіңіз бағана, білуімше енді көркемдік гимнастикада, көркемдік гимнастикада спортшының ғұмыры өте қысқа. Қысқа болғанда, мүмкін бір екі олимпиадаға қатысып үлгеру мүмкін, ары қарай жаңа жас леп келе қалады. Ал спорттық гимнастикада ғұмыр қаншалықты ұзақ? Спорттық гимнастикада енді қашанға дейін сен өзің бәсекелестік жасай аласың? Көрдіңіз бе? Көбінесе ұлдар ұзаққа дейін барады. 25-30-ға дейін барады. Ал қыздар көбінесе 18-20 жастарында болып аяқтайды спорттық кәсіпті. Мен білгім келген мынау, мысалға бокста және футболда физикалық шамаңа байланысты сен 39-40 жасқа дейін ойнай бересің. Ал осы гимнастикада физикалық тәжірибе маңызды ма, әлде жастық жалын маңызды ма? Соны білгім келген. Ол жақта енді тәжірибе де маңызды. Екі жақта да? Екі жақта да болу керек. Өйткені жарыстарға көп шыға бергеннен кейін тәжірибе де келеді. Сосын недегі жасқа да қарайды енді әрине. Алдағы болатын енді Париждегі олимпиада ойындарынан қандай үміт күтеміз? Біздің спортшылар лицензия алды ма? Иә, осы олимпиадаға екі лицензия алды. Мысалы 2020-да Милад Кәрімов ғана алған. Осы олимпиадаға уже екі адам алды лицензия. Нариман Курбанов бағанасыз айтқан және Милад Кәрімов. Әрине енді үмітімізді ақтайды деп ойлаймын, бүкіл еліміздің үмітін ақтайды. Үлкен шанстар бар, бағана айтып жатсыздар, естіп жатсыздар. Әлемде болмаған, әлемде алмаған бағана алып жатыр да, 15-16 Курбанов. Әлемдік рекорд. Әлемдік рекорд. Үлкен шанстар бар олимпиадада бірінші орын алып, тарихта болмаған нәрсені істеуге. Және ата-аналарымыздан да келіп отыр екен. Сізді танып, Жайық ұлымызға өте жақсы тренер дейді, жаттықтырушы дейді. Ол балаларды жақсы көреді, жақсы дайындайды деп ата-аналарымызда сәлем жолдап жатыр екен. Сәлем барсаңыз. Енді осы кезекте өзіңіздің мектебіңізді бір таныстырып кетсеңіз, аты қандай, қай жерде орналасқан, қанша жастан қатысуға болады ата-аналарымызға? Джим Тим деген зал Әл-Фараби Розабакиевада орналасқан ЖК Әйгерім. 3 жастан бастап қабылдаймыз. Қанша жасқа дейін? Спортты осы кеш бастауға бола ма? Болмайды, иә? Жоқ, кеш бастауға енді қараңыз.
кәсіби ретінде кетсе спортын, мысалға, ол 15 жастарында кетсе кеш болады, 10 жастарында кетсе де кеш болады. А өзің үшін, енді өз үшін болады. 50 жастағы кісілерді келеді бізге. Өз үшін. Сондықтан джим-тим гимнастикалық үйірмесіне құрметті ата-аналар, өз балаларыңызды беріңіздер. Осы бағдарлама барысында сіздерге айта кетеміз қай жерден орналасқан, ал бізде кезекте мотивациялық сюжетке кезек береміз. Залға мен алғашқа 10-11 жасында бардым. Ең алғашқы залға кіріп келген кезде залдағы дайындалып отқан балаларды көріп, қызығушылығым артып, мен де мықты болғым келіп, содан кейін ары қарай жаттығуымды жалғастырып, осындай дәрежеге жеттім. Мен боксқа кішкентай кезімде әкем әкелген, орындалмаған арманы болған шығар. Аймақтық ойындардан көзге түсіп, осы Алматыдағы шаңырақ шағын спортындағы спорт колледжіндегі сұраққа шақырылдым. Жалпы Бекнұр, бұл жігіт өте қарапайым, және де еңбекқор. Ең басы айтқаннан қайтпайды, өзінің не қалайтын біледі. Бұл бокста сол себепті мені Азия чемпионы атанып отыр. Бекнұр Батырбек! Менің арманым әлем және олимпиада чемпионы болу. Оған жету үшін басы тәртіп керек. Уақытылы тұру, уақытылы ұйықтау, уақытылы тамақ ішу, тренировка күні бір қалыпты жасау. Оңай нәрсе емес. Осы тәртіп ұстанбасаң, алда қарай емес, керісінше артқа қарай кетесің. Мен кәсіби спортшы ретінде сіздерге айтар лайфхак, соққы құрған кезде демді дұрыс шығара білу. Мысалға, толығырақ үйренгілеріңіз келсе, жаттығуға келіңіздер. Мен жетістікке жету құпиям, қажырлық пен қайсарлық, алда қойған мақсатқа адал болу. Бекнұрдың бокстасы өнеріне келетін болсақ, Бекнұр өте сезімтал және де соққылары ауыр, қарсыластың соққыларын көріп, оған қарсы атака тез ойлап жасай алады. Бокстағы ең қиын қарсыласым осы Қарағандыда өткен жарыстағы кубалық боксшы болды. Өте бойы ұзын болды, қолайы ұзын болды, удар жеткізуі қиын болды. Сонда да оған қарамастан айламды асырып ол боксшыны жеңдім. Менің бокста нақты бір кумирім жоқ. Әр боксшыдан жақсы соққысын аламыз. Мысалға, Альварстың осы соққысы. Алдын қолмен алда бұру, екі соққа көтере ұру. Басында рингке шыққан кезде көп сескенетін, қорқатын, қазір ол өзгерді, қазір қорқпайды. Осы спортта жүрген жастарға айтарым, мойымаңыздар, аянайын барыңыздар, адам істеген адам істейді. Сіздерді чемпион боласыздар, сәттілік. Құрметті көрермен, біз спорт алаңында бағдарламасын ары қарай жалғастырамыз және бүгінгі келесі қонағымыз тағы да таныстыра кетейік. Жайық Ғалиев. Енді жаңа Қуаныш бір сөзінде айтты, жалпы енді ол көркем гимнастшыларға байланысты шығар, жарысқа шығардың алдында селфи жасамайды дейді. Сонда бір ырымдары бар екен. Сіздерде бар ма сондай бір жарыстың алдында, бір сын сағаттардың алдында осын жасасам бәлкім жеңіске жетіп кетермін деген сияқты? Ырымдар. Немесе тек қана өзіңіздің дайындығыңызға сеніп? Жоқ, ырымдар енді ондай ырымдар жоқ, селфиға түсу. Өзіміздің дайындығымызға сеніп, өзімізге сеніп, сөйтіп шығамыз жарысқа. Ең бастысы настрой. Әрине, жарыстың алдында қатты уайымға басылып, сөйтіп кетсең де болмайды. Кішкене сөйлесіп, сөйтіп көңіл күйді көтеріп отыру керек. Қатты ойланып кетсең де шыққан кезде құлап қалуға. Енді бағана өзің айтып кеткен мектеп оқушыларының арасында, өзің қазір қатысып жүрген балаларың, шәкірттерінің арасында жетістіктерін айта кетсең, қазір енді жалпы балалар спортында осы гимнастика бойынша жарыстар көп өтеді ме, қандай жағдай жасалған, техникалық жағынан қолдау бар ма, басқа да жаттығу түрлеріне деген, сол жағынан айтып кетсең. Осы маманда енді қадам басып көз жатым, көбінесе кішкентей балармен жұмыс істеймін, 5 жастағы олармен көп халықаралық жарыстарға шыға алмаймыз. Бірақ осы Алматының қаласында клубтардың арасында чемпион болды. Бұйырса осы 29 июнь халықаралық жарыс Алматыда ұйымдастырады. Сол жаққа қатыстырамын міндетті түрде кішкентей балар шәкірттерін. Жалпы жаттығу барысында әуен қосып, ән қосып бір жаттығу жасайтын шығарсыңдар? Разминкада, иә, болады, аха. Тренировканың басында жүгірген кезде
растяжка, да, трех не музыковая. Куб неся кандай ан дергоя сыздар. Мотивация. Индибилитетен, я, там, кішкене қапшылайтын сондай. Оны сұрау жатқанымыз, мысалға, боксшылар негізі биге бейім болады. Өйткені олардың спорты аяқта жақсы қимылдау керек. Және басқа спорт түрлерінде де бір өздерің икемге келетін тұстар болады. Сол сияқты гимнастикада да бір гимнастикадан бөлік қандай спортқа икемі келеді деп сұрағым келген. Иә, жалпы гимнастика мен өнерді ұштастыруға бола ма? Әрине, үйткі гимнастика ол бұл айтқанда... Өнердің үште, иә? Иә, фундамент қой. Бұл кез келген спорттың фундаменті. Мысалға, плаванияға барса да, басында гимнастиканы үйретеді. Иә, иә, иә. Анындай, конкабежный спорт дейді, ол жақта да гимнастиканы үйретеді. Кез келген әр спорттың... Күрестеді гимнастика бар. Күрестеді кувырок, бәрі, координация. Бокста да, әр маманда профессионал болсаңыздар, сөзін ол маманды жақсы көріп істесе, онда жақсы табыс табуға әрине болады. Енді айтады ғой, әр бір жұмысқа барған сайын, бір тойға барғандай бар деп. Сіз де өз жұмысыңызды соншалықты жақсы көресіз бе? Әрине, кішкентай балалармен күнде той. Бір тағы да көрерменіміз қызықты бір сұрақ қойған сияқты кішкене Нұркен есімді. Көрерменіміз қандай супер геройлар, супер қаһармандар гимнаст бола алады дейді. Қандай? Қаһармандар. Супер геройлар кинодағы. Ма, кинода? Человек-паук мысалы. Иә, ол сол рөлді ойнаған актер Том, ол бала кезінен осы рөлге ойнаймын деп бала кезінен гимнастика қатысқан, балетке қатысқан, бір сондай өзі бұрыннан білген сияқты. Иә, қазірде мысалы көп достарым бар, каскадерстыға кетіп қалған аға, сол жаққа кетіп қалған көп достарым. Енді өзіңде ойда жоқ па каскадерлыққа бару деген? Негізі бұл гимнастика өте жақын сол каскадерлыққа. Болушы еді, бірақ қазір уақыт бәрі тығызды. Жүзеш орда жұмыс істейім, сөзін қазір өзінің мектебінде. Жалпы өз өміріңді, өз жұмысыңды, өз вниманияңды, былайша айтқанда, осы балаларға арнадың. Иә, балалармен жұмыс. Енді өзің спортшы болдың. Иә. Спортшы ретінде бір жете алмай қалған бір мақсатың бар ма? Бір ай мынан чемпион болуың керек, мына жерде бір не қылуың керек деген сияқты. Иә, әрине болды. Жетістігің. Болды. Енді көрдіңіз бе? Ең өкініштісі, мысалға, шындықтың көзіне қарау керек, бәрі чемпион болмайды, мысалға. Бәрі чемпион болмайды. Әрине. Шындығы керек. Сол енді, мысалға, мен ойландым. Осы 2021-де бітірдім кәсіби спортты. Өзім ойландым. Арғарай маған не істейм арғарай, не керек деп деген сұрақтар келді. Сол кезде осы спортты қоя тұрып, қазір бапкер болайын ба? Әрі гимнастиканы дамытуға үлес қосуға тырысты мен барынша. Алайда спортты тастауға не себеп болды? 2021 жылы аяқтадым деп отырсың. Енді қараңыздар. Қарап тұрсам, қазіргі сенің физикалық түріңе қарап қарайтын болсам, әлі күнге дейін жарыста бәсекелестік жасайтындай спортшы ретінде айтуға болады сені. Иә, болады әрине, бірақ көрдіңіз бе, бағана айтып отырмын ғой, барлығы чемпион болмайды деген сияқты. Барлығы чемпион болмайды. Ол жақта халықаралық деңгейді қарап отырмын да мен. Халықаралық деңгейде япондықтар мықты, өзіміздің чемпиондары бар мықты. И ары қарай егер чемпион болса, ең басты мақсат чемпион болу бізде. Ол енді мүмкін психологиялық тұрғыда енді кішкене мүмкін отылған шығармын, бірақ басқа бір нәрсе таптым. Жоқ, иә, өте дұрыс айтасыз. Ол жеңіліс деп айтуға келмейді. Өйткені бір жағынан сіздің жасап отқан ісіңіз ерлік, екінші жағынан ол өте үлкен сауапты іс. Ертең болашақта шәкірттеріңіз сіз жете алмаған белеске жетіп, сізден асып керемет бір мықты спортшы болса, ол не деген ғанибет, не деген бақыт. Рахмет, айтқаныңызға. Тамаша. Енді бір интернет желісінен оқыған бар еді. Жапондық спортшы 56 жасында олимпиада ойындарына қатысқан екен. Жалпы спортпен айналысудың ерте кеші жоқ па? Сіздің пікіріңіз қалай? Осы Қазақстанда мысалы гимнастшылар арасында ең үлкен жасы қандай? Айналысатын, жарысқа қатысатын. Білесіз бе? Ең үлкені
Нариман был горький, наверное. Нариман Курбанов. Курбанов. Да, Курбанов. Да, он курсеттік бағана. Ага. Негізде енді бағана айта кеттім ғой. Мысалға, кәсіби ретінде кету үшін, әрине, 10 жаста, 15 жаста келсе гимнастикаға, онда кеш болады. Гимнастиканы ерте бастаған дұрыс, аха. 5 жастарынан бастаған дұрыс, ең дұрыс сол. 5 жас, 3 жас. Да. Гимнастиканы тастау, любой кезде болады да тастау. Онда екеуімізді сізге хабарласатын сияқтымыз. Кішкене өссін бала жағамыз. Содан кейін сізге міндетті түрде хабарласып гимнастикаға мен өзім берем деп отырмын сон. Мысалы, бүгінгі бағдарламадан кейін. Бірет, өзің айтып едің ғой, баланы бірінші гимнастикаға, одан кейін жүзуге, солай-солай өзінің бір ережесімен тауып кетуге гимнастика да өте көп көмектеседі. Алдағы қойған жоспарларыңыз, шәкірттерден не күтесіз, не талап етесіз? Алдында енді ең алдында қойған жоспарым осы 29 июньдегі жарыс, халықаралық жарыс, сол жаққа акцент қойып отырмын. Қай жақта өтеді? Осы Алматыда не Абай Байтұрсынов жақта академия спорт, аха, сол жақта өтеді. Қанша елден спортшылар келеді? Осы Ресей келеді, Қырғызстан келеді, Өзбекстан келу керек. Соған өзіңіздің шәкірттеріңізді дайындап жатырсыз? Дайындап жатырмыз, аха. Тамаша. Қандай орын аламыз деп үміт артып отырсыз? Енді жарысқа шыққаннан кейін бәрі бірінші орын алады, чемпион боламыз деп ойлайды. Енді ше сол чемпион болсын шәкірттеріңіз, сіздерге сәттілік тілейміз. Үлкен мықты шәкірттеріңіз көбейе берсін. Сонымен қатар жаңағындай әттеген-ай деген сәттеріңізге қарағанда шіркін-ай дейтін сәттеріңіз көп болсын. Әмин. Ал бізде құрметті көрермен афиша айдарына кезек береміз. Кімге жанкүйер боламыз? Алматыда Сағадат Нұрмағамбетовті еске алуға арналған бокстан өтетін халықаралық турнирді көруге шақырамыз. Финалдық жекпе-жек 25 мамыр күні армияшылар орталық спорт клубы оқу-жаттығу базасында өтеді. Көрермен ретінде тамашалап қана қоймай, онда өзің де қатысуға мүмкіндік бар. 26 мамыр Астанада дәстүрлі Абырой Раннан 2,5 және 10 шақырымға жүгіру өтеді. Басталуы 7:30-да. 25-26 мамыр аралығында Сокол автодромында дрифтен Қазақстан чемпионатының бірінші кезеңі өтеді. Құрметті көрермен, біз жалғастырамыз. Жалғастырамыз деуге кеш сияқты, уақыт та келіп қалған сияқты. 2 сағатқа созылған тікелей эфирдегі бүгінгі гимнастика тақырыбына арналған бүгінгі бағдарламамызда әне міне дегенше өз мәресіне жетті. Бүгін бір ерекше жақсы бағдарлама болған сияқты, неге десеңіздер, спорттық гимнастика жайында, көркем гимнастика жайында бір ерекше жақсы көп нәрселерді біліп қалдық. Солардың ішінде мен есімде қалғаны және де өзіме бір түртіп алғаным көркем гимнастикаға балаларды 3 жастан бастап қабылдау деген мен үшін бір шок жаңалық болды. Енді қазіргі балдар 2 жасында енді жүріп бастаған кезде оны 3 жасында сол бір спортқа жетектеп бару, олармен жұмыс жасау, әрбір балаға бір жеке қалай подход дейді ғой, сондай табу, соның барлығы үлкен еңбекті талап етеді негізі. Менің ойымша ол 3 жастан да, тіпті одан да мүмкін ертерек беруге де болатын шығар, өйткені гимнастика бағанаға айтқан фундамент дейміз ғой. Барлық спорттың фундаменті ол әрине гимнастика екеніне бүгін көзіміз жетті. Және көрермендеріміз де өте белсенді болды бүгін. Сол үшін бір алғыс айтайықшы, үлкен алғысымызды білдіреміз, құрметті біздің сүйікті де сүйкімді көрермендеріміз. Патша көңілді көрермен, көзі қарақты көрермен, сіздерге алғыс. 2 сағат бойы бізді бақылап, сонымен қатар белсенділік танытып, біздің бағдарламамыздың сәнді, мәнді өтуіне өз үлестеріңізді қосып жатқандарыңызға өз атымыздан рахметімізді айтамыз. Әрбір тақырыпқа осылай үн қосып отсаңыздар, біз тек қана бақытты боламыз, риза боламыз. Және құрметті көрермендер, ары қарай белсенділіктеріңізді тоқтатпаңыздар. Бағанаға айтқан осы олимпиада ойынына қатысқалы отырған ұлттық құрамаға қандай сөзбен, қандай ұранмен жанкүйер боламыз? Соны да жаза кетсеңіздер болады. Қымбатты көрермен, дүйсенбі күні таңғы сағат 7:00-де Қазспорт арнасын қосуды ұмытпаңыздар. Өте қызық тақырыпты қозғаймыз және де осы сіздердің видеоларыңызды, фотоларыңызды міндетті түрде эфир барысында көрсетеміз. Ендіше құрметті көрермен, сіздерге мың алғыс айта отыра осы аптадағы бүгінгі таңды аяқтап жатырмыз. Аяқтап жатырмыз. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, ден сау болыңыз.